Assalamu alaikum ardaqtar, alimet. Qayırlı taŋ qazaq eli. Qalasa xalqı Qağadil, xan tüyesin soyatın tuğan xalqım mıñ alğıs. Qızğıştay qorup mekenin aqnayza ustap tualğan alğısım şeksiz babama. Qışağın jaysa alıp qayratı akime şeksiz alğısım. Ağjalıq aray battı anama şeksiz alğısım. Qışağın jaysa keng jaylaw sidirğan bükül alemde elime şeksiz alğısım. Желбіріп мәңгі көктуым пана болған қазаққа азаттығыма шексіз алғысым. Жылқыдай текті мінезі күсінесіп көрісер қазақтығыма шексіз алғысым. Әуде. Әуде, қымбатты көрермен алдарыңызда 9-шы Б сыныбының оқушылары. Бұл қалдық қой. Қалайсыңдар? Жақсымыз. Ой, көрмегелі көп болды ғой. Ауысып кеттіңдер ме? Неғылдыңдар өзі? Андай солай болып жатыр енді. Шын ғашықтар қосылмайды. Қосылса да бір болмайды дейді. Ей, сен де қатырасың. Жарайды, қазақ жері отаным деп шаттанам, бұл елде туғаным, мақтанам, тарихы толып жатқан шежіре ғой, шұбарлаудан тілімді сақтанам. Иә, қымбатты көрермен, бүгін ерекше күн. Бүгінгі бағдарлама бұрынғы бағдарламаға ұқсамайды. Иә. Бүгін 30-шы ақпан деген жоқ қой. 31-ші ақпан, ол да жоқ. Ол да жоқ. Иә. Бізде тек 1-ші Наурыз ғана бар. Бүгін көктемнің алғашқы мерекесі сәйкесінше алғыс айту күні. Құрметті көрермен, каналына жақынырақ жайғасыңыз. Бүгін 4 сағат бойы 6 жүргізуші өздеріңіз үшін қызмет етуге дайынбыз. Сөйлесе сен де бірдеңе. Жұрттың қыздары осы. Мен олар қызмет осы. Ендеше қымбат көрермен, көктемнің алғашқы күнінде сіздерге алғыс айта отырып, біз таңғы хабарда бастаймыз! Шетелдегі қылығын болмайды шекірмені Суылдаған ұшақпен жаның ай шіркін ай жетер мені Қай дейін қатсыңа бірақ бар алмаймын Бәрі бір тіл білмеймін таба алмаймын Сағынышқан мен нәзіл қосып әйтеуір мен амалдаймын жерде жаным жоқ сондай сенде оралсаңшы туған елге арман болып басқа елге сапар шектім Аңсаймын алаңдаймын алыс кеттім Опысың ана тілің аяулым атанама не демеген Әсіл бар сағыныш бар бәрі де бойда Өтіп жүр дайындалып менің тойға Әр нәрсені сылтау етіп сәулем шетелде тек қалып қойма Yeah.
Қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын. Қымбат көрермен, тікелей эфирде таң хабар бағдарламасы. Я, құрметті көрермендер, сіздермен бүгін таңды қарсы алатын менің әріптесім Мейрамбек. Және көркіне көз тоймас Ақбота. Және керемет актриса, тележүргізуші, әнші Айнұр Бабаева ханым. Рахмет. Және де жігіттердің сұлтаны Асхат Асқарұлы. Беу. Әртесім ел мақтаған, қыз жақтаған өнер бағасы. Бабай. Сүйікті деді ғой. Және менің әртесім керемет жан, жаны жомарт, жаны жайсан, асылзат Қабылбек. Сен мен маған айтатын әңгімелерді айтама деп отырсам. Айтпайма? Сен бе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуреті де ішінде қулық сақтап деп ұлы хакмабай айтқандай бір бейнебаян көру керек еді. Жа, сөйтеміз ау не? Бір бейнебаян көріп көңіл күй көтермесе болмайды. Таласа оянған көрермен бүгінгі күніңізге сәттілік тілей отырып, сіздердің назарларыңызға, сіздердің құрметтеріңізге бейнебаян ұсынамыз. Бізбен уақыт көрмеге! Тілекпен қарсы алатын, әлемге мейіріммен жарсы алатын есенбе шаңырақтың отыздары, арымсыздар, біздің сүйікті көрермендер. Иә, қымбат көрермен, эфирде таңғы хабар, таң талайлы, дала қандай, далада қат қандай, нөсер шөпке белшесінен батқандай, құйғытсам бір дала қала болады ау көз алдымда аунап бара жатқандай. Құрметті көрермендер, байқап отырсаңыздар, бүгін Мейрамбек де, мен де құлпырып отырмын. Себебі бүгін көктемнің алғашқы күні. Бірінші Наурыз. Дұрыс айтасың, өте дұрыс. Сондықтан шар көктем келсе, тек қана құстар ғана келмейді, адамға бір шабыт та келеді екен. Сондықтан бір өлең оқып, бір мәресәре болып, мына қалың киімдерді шешіп, гамаждан құтылатын күн келді деп, бірінші Наурызды асыға күтетін сондықтан шығар. Енді Мейрамбек, дәл қазір сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Алғысқа, рахметке, тағы да қандай, кімдер нелер лайықты деп ойлайсыз? Енді расын айтқан кезде, бірінші Наурыз тек қана алғыс айту күні ең басты мереке болып саналған менде, ең басты бұл көктем мерекесі ғой келген. Сол себепті ең бірінші, мені көріп отырса, көршіме рахмет айтқым келеді, ерте тұрып алып, ремонт, үйге жөндеу жұмысын жасап, дыр-дыр деп отыратын көршімнің болмаса, кім біледі мен ерте тұрмас па едім ұйқыдан. Сондықтан көршімнің бүгінгі алғыс күніне лайық деп есептеймін. Енді мен бүгін алғыс күніне, рахмет айту күніне байланысты кішігірім бір әзірлеп келген бір тортың бар ма? Торт әңгімем бар еді. Тәтті әңгімем бар еді. Оқысам бола ма? Айта ғой. Қандай не айтады екен? Құрметті көрермендер, экранға жақындаңыздар. Мінекей, бастайын деп жатырмын. Теледидардың даусын шығарыңыздар, Ақбота сөйлегелі жатыр. Жоламаңыздар. Ардақты аналарымызға өмір сыйлаған үшін, асқартаудай әкелерге қорған болған үшін, кең байтақ даламызға жасыл жайлауы, гүлдерімен көк шалғын үшін, жақындарымыздың бір ауыз жылы лебізіне жанды жылтып дем берген үшін, күнге шуағын төбемізден құйып, нұрына шомылдырып тұрған үшін, жымыңдаған жұлдыздарға қараңғы түндегі жарығымен түнгі аспанға сән беріп тұрған үшін, адал достарға құшағымен кең жүрек үшін, асыл әжелерімізге мейірімге толы оқ, ақ жүзімен ыстық алақан үшін, тіршілік көзі болған суға шөлімізді басып, жан сарайымызды ашатын, тұла бойымызды тазартып, жеңілдік беретін, жерге ана болып құшағына адамзатты сыйдырып тұрған үшін, балаларымызға көзіміздің нұры, қуанышы болған үшін айналамыздағы нығметтеріміздің бәріне бүгін алғыс айтамын. Сол үшін шай ішіп қояйық дейтіндей бір жақсы бір тілек екен. Ал бізге дәл қазір біздің тұрақты көрерменіміз сонау Торғай даласынан хабарласып тұрған сүйікті анамыз деп атасақ та жарасады. Бәрі жарасады. Ағнай апа, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сау, Мартыспа, қайырлы таң. Қалайсыз? Мейрамбек, Асхат, Бота,
Асылзат, Айнор, бәріңді бір жылдан бері. Сіздерді, сіздермен біргеміз, сіздерге көп рахмет айтамын. Осылай таңғы хабарда жақсы көңіл күймен өткіземіз. Бүгінгі мерекемен барлық Қазақстанды мерекемен құттықтаймын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Көп-көп рахмет, Ағнай апа, көп-көп рахмет. Міне қымбатты көрермен, жаңа ғана өздеріңіз естігендей, көргендей Ағнай апамыз алғашқы боп лебіздер легін бастады. Ал енді сіздің де алғыс айтар жақыныңыз бар шығар. Қандай жағдайда, қандай оқиға болды, кәнеке, ойыңызды сабақтастырып, ойыңызды бір жүйелеп, бізге хабарласып, бүгін бір-бірімізге рахметімізді айтайық. Өкпеде реніштеріміздің барлығын кешіріп, бір-бірімізге алғыс айтып, тату-тату өмір сүргенге не жетсін құрметті көрермендер. Ендеше, әрі қарай көрерменнің құрметіне, бүгінгі мерекенің құрметіне бізден ән баян сіздерге. Қабыл алыңыздар, күн шуақты болсын. Қазақтың ұлттық аспабы гармоникаға ештеңе жетпейді. Десең, оны орындаған кім десеңші? Осыған бір рахмет айтып қояйықшы. Осы еңбек нағыз жаны сірі, нағыз ерен еңбектің иесі. Соны Алмаз Ақылбекке де бір рахметіміз болсын. Сүйрегі қайда? Ендеше, бәріміз ең әуелі бізді жарық дүниеге алып келген, тұмсықтыға шоқтырмай, қанаттыға қақтырмай өсірген біздің ата-анамызға алғыс айтамыз. Мен өзімде ата-анама бірінші алғысын айтам. Одан кейін барып, мен таң азанмен қоқыстарды жинап, қаламыздың тазалығы үшін еңбек етіп жүрген қоқыс тастайтын ағаларымызға рахмет айтқым келеді. Еңбек қызметкерлер деп айтайық, еңбек қызметкерлеріне көп-көп алғыс білдіреміз, ол да рас. Жалпы бұл алғыс айту күнінің бір тарихына қысқаша тоқтала кетсек, қымбатты көрермен, оны бізге қарағанда сіз де жақсы білетініңізді білем, жай ғана мен өткенде жаңғырту мақсатында ғана ой қозғап отқанын жеткізгім келеді. 2015 жылы мерекелерге байланысты Қазақстан Республикасының президентінің мерекелер туралы жарлығына байланысты өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп, бірінші наурыз енді алғыс айту күні болып белгіленгенін білесің. Әсіресе осы күні Қазақстан халқы ассамблеясы құрылғанда білесің, сондықтан бүгін біз тек қана қазақ халқы ағайын туыс, құда жекжат, ағайын туыс көрші көлемге ғана емес, сонымен қатар Қазақстанда түрі басқа тілегі бір, жүзі басқа жүрегі бір ұлыс өкілдері де қазақ халқына алғыс айтатын ерекше бір сәт туды деп есептеймін. Дәл осы күні бірінші наурыз күні ұлттың бір-біріне ықыласын білдіріп алғыс айту күні. Рахмет саған, Боташ, рахмет саған. Ал енді бізге көрермен хабарласқан екен, бұл сізге бір рахметімізді айта отырып, сөз кезегін береміз. Гүлсім хан апай, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ме? Арма, арма. Құрметті, мына Таңшолпан жүргізушілер. О, Таңшолпан емес, Таңшолпан бар десең. Өте сіздер бүгін әдемісіздер. Сіздерге үлкен рахметімді айтқым келеді. Осындай неше түрлі тақырыптар, күрделі-күрделі тақырыптар қозғайсыздар. Бүгінгі мына бірінші наурыз күні алғыс айтатын күні мен сіздерге үлкен-үлкен алғысымды айтамын. Осындай күрделі тақырып жүргізгендеріңіз үшін. Жас әдемі-әдемі қыздар, ұл мен қыздарға үлкен рахметімді айтқым келеді. Бүгін менің өзімнің туған күнім еді. Соған мына бүкіл бауырларыма рахметімді айтамын, балаларыма рахметімді айтамын. Үлкен-үлкен мына бұл көктемнің алғашқы күні бізге жақсылық әкелсін, бүкіл әлемге жақсылық әкелсін, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Барлық мына нелерге рахметімді айтқым келеді жандарым. Әсіресе сіздерге мінекей Ақбота мен Мейрамбек бүгін өте әдемі болып отырсыздар. Сонда жақсы алғыс айтатын күні әдемі болып отыр. Рахмет сіздерге. Апа, қазір неше жасқа толып жатсыз? 18 плюс? Я, 60-тың біріне келдім балам. Үлкен-үлкен рахмет жаным. Рахмет сізге. Қандай керемет. 60-тың бірі деп айтпаңызшы, 25-тің үшеуі деп қоссаңыз жасарасыз.
Көп көп рахмет сізге. Аман болыңыз. 25-тің екеуі қосылған 18 десек, қандай? Жүрек тәжім түспейді. Есіңізде болсын, төлқұжаттағы туған жылыңыз бен туған күніңіз ол жай ғана цифр. Иә. Иә, цифр, оған ешқандай мән бермеңіз, тек қана аман болыңыз. Отбасыңыздың туған туыстың ортасында күліп ойнап, ақылшы, ақылман ана ретінде отыра беруіңізге тілектеспіз. Бар жақсылық тілейміз. Иә, туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Біз де сізге рахмет айтамыз. Таңмен таласа оянып, бізге хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Енді Мейрамбек, мен ойлап отырмын да мында, көбінесе біз әр бейне материал болсын, таңғы жаттығу болсын, ас мәзірі болсын, жай ғана бұлай айта саламыз да, а сол дайындайтын адамдарға, әзірлейтін жандарға осы уақытқа дейін бір алғысымызды айтып рахметімізді айтқан емес біз. Өте дұрыс, Алмас саған рахмет десең, Алмас қатысып. Сонымен қатар таңғы жаттығуды таңмен таласа оянып, олардай денелерін барлығын қыздырып, алаямен жағы. Үнжу ханымның қызы Алинаға сол кішкентай бүлдіршіндерге де мысалға біз неге рахмет айтпасқа? Өте дұрыс, өте дұрыс, өте дұрыс. Дәл қазір мен түсінгенім, міне 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні қазір бізде таңғы жаттығу ғой, жаттығу. Ендеше Үнжу Әнуарбек қызына және оның кішкентай қос қызғалдағына зор ризашылығымызды білдіре отырып, келесі бейнематериал таңғы жаттығу сіздердің құрметтеріңізге. Көріңіздер, айталаңыздар, серпілейік, сергейік. Аударып жұрттың назарын, бардың да көрген базарын, жоқтың да көрген азабын, жасай бер мәңгі қазағым. Эфирде таңғы хабар, таң жарық біздің көрермен. Енді біздің бүгінгі таң хабар ұжымы ізгі тілекпен алғыс айта отырып, бейбітшілігімізбен, азаттығымыз үшін тілеу тілейтін, күн сайын тілеу тілейтін отандастарымызға да шексіз алғысымызды айтамыз. Отандас демекші, арғы бергі тарихты ақтарып отырған кезде көз алдыма мына өткен күндердің естеліктерін, деректер, шығармаларды көбірек оқимын. Сол кезде ойыма дәл қазір алғыс айту күні мына отандас дегенде айтпаса болмайтын шығар, айту керек деп ойлап отырмын. Я қымбатты көрермен, қатарымызға қосылыңыз. Айтайын дегенім, Алжир дейтін лагер болған кезінде тырнақшаң ішінде отаны опасық жасағандар, халық жауларының күйеулері, ағайын туыстарынан ажырамаған, солармен бірге болып, соңына дейін бірге болған әйелдерді сол Алжирге апарып қамаған Ақмоладағы лагер ғой. Сөйтіп лагерде енді тек қана ол қазақстандық емес, бүкіл КСРО-ның құрамындағы республикалардағы барлық сол әйелдерді сол жерде болған. Олар жалаңаш дейтін өзеннің бойынан қамыс кеседі екен. Сөйтіп сол айналаға ауылдың кішкентай балалары келіп ақтас лақтырады екен, ақтас лақтырады. Сондағы оны бақылап тұрған әскерлер, көрдің бе, Мәскеу ғана емес, жергілікті жердің халқы да сендерді жек көреді дейді. Сөйтіп бір күні шаша отырса бір тұтқын, қателеспесем, Польшаның қызы. Сөйтіп ақ құрттың ішіне сүттің ішісі келеді екен, сүттің. Бүйтіп аузынан салып қараса бір ерекше тәтті дәм. Сөйтіп оны бәрін ақтастарын бәрін жинап апарып тұтқындағы қастарындағы қыздарға апарып берсе, олар айтқанға көрінеді, бұл құрт. Бұл құрт, бұл яғни тұтқындарға деген жанашырлық танытқан қазақ халқы құрт апарып, олардың өмір сүруіне әрі қарай кішкене қуат жинауына көмектескен деседі. Тіпті қамыстың ортасына ет, нан, қаймақ қалдырып кетеді екен. Тіпті колбаса болады екен. Оны айтам, колбаса жоқ. Қарайды ғой. Ойлам қаппы ғой мен деп. Ет жоқ екен. Ет жоқ екен. Енді сөйтіп қалдырып кетеді екен. Бұны айтайын дегенім. Ол туралы деректі фильмдерде бар. Иә, иә, сондықтан осындай мүмкіндікті пайдаланып, олар үнемі қазақ халқына алғысын білдіріп отырады. Иә, Мейрамбек, шынында да сталиндік режимнің салдарынан елімізге күшпен жер аударылған этнос өкілдерінің өкілдердің біздің қазақ елі, қазақ жері, біз өзіміз жомарт халықпыз ғой, бауырымызға басып, бір үзім нанымызды бөліп, төрімізде орын берген адамбыз. Дұрыс айтасың, ал қазір бізге көрермен хабарласқан екен, сөз кезегін сізге береміз. Бауыржан аға, ассалаумағалейкум. Таң хабар, тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң, мына таң хабар жүргізушілері, мына біріншіден сіздерге алғысын білдірейін дегенім. Көп рахмет. Таң хабар жүргізушілеріне осы бағдарламаны асасып редакторлар, дыбыс режиссер бәріне алғысын білдіремін. Өте керемет жүргізесіздер. Азан таңыңызда сізді таңғалдырумен оянамыз. Мен мына алғысын білдірейін дегенім. Айтыңыз, айтыңыз.
Жетісай ауданы Асхата кентінде орналасқан Қайнар орта мектебінде бастауыш мектептің мұғалімі Сейдахметова Гүлдәреға деген мұғалім бар. Балаларымның ұстазы мұғалімі. Өте керемет мұғалім. Ол білімен қоса тәрбие беріп жатқан. Одан өсірілген балдар қазір білікті маман иесі, білікті ауданға бізге пайдасы тиіп жатыр. Осында керемет мұғалімді мектеп басшылары білім аудан білім бөлімі неге бір құқықта бір үлкен дәрежеге көтермеске дейін де. Осында мұғалімдеріміз көп болсын. Сейдахметова Гүлдәреға деген Қайнар орта мектебінің мұғалімі. Менің ойымша ол кісі жай мұғалім емес, ұстаз дейтін атқа лайық сияқты. Әрине ұстаз, өте керемет ұстаз. Оған Ыбырай Алтынсаринның құрмет грамотасы мен медалін, орденін беру керек деп ойлаймын. Тамаша, тамаша. Соның ал мектеп басшысы, мынау Жетісай ауданының білім бөлімінің басшылары соны ескерсе деймін. Осындай керемет мұғалімді неге көтермеске? Бізде қазақта біз бір жаман жер, ол неге кеткеннен кейін барып біз бағалаймыз да, ал тірі кезде неге соны бағаламасқа? Алғысымызды білдіріп. Неге жасамасқа? Жасау керек. Ау? Неге жасамасқа? Жасау керек деймін. Иә, өте дұрыс айтасыз. Сол айтпақшы, мынау өзі көп бала ана, ол мұғалім. Өте керемет мұғалім, өте керемет ана, керемет ортаға сыйлы құрметті жан. Көп рахмет сізге. Сол Сейдахметова Гүлдәреғаны алғысын білдірейін дегенім. Бүкіл ата аналардың атынан, бүкіл аудан, ауылдың тұрғындарының атынан өте керемет сыйлы келін. Сол Сейдахметова Гүлдәреғаның отбасына амандық тілеймін. Рахмет сізге, көп көп. Жайдар екеуі бақытты болсын деп тілеймін. Көп рахмет сізге. Бәлкім Жетісу білім басқармасы Ернар Айдар сияқты мән бермей жүрген шығар. Мән бермей жүрген шығар. Мән берсе бәрі ойдағыдай болады деп ойлаймын. Ал шын мәнісінде қызық, енді бүгінгі тақырып алғыс айту күні болғаннан кейін бүгін енді ұстазға шәкірттер алғыс білдіреді, немесе қарапайым халыққа, еңбеккерлерге алғыс айтатын күн деп есептеймін. Дәрігерлерге алғыс айтатын күн. Дұрыс айтатын дәрігерлерге алғыс айтатын күн. Сонымен қатар құқық қорғау органдарында қызмет ететін әскери сала мамандарына да зор алғыс білдіретін күн деп есептеймін. Осы үрдісті біздің таң хабардың редакторлары да жалғап кетті ғой, естіп пе едің? Талаптанмен бар ғой, Саламат Сағындық. Екеуі деген жүрген жері бір нәрседен жасап жүрмесе. Иә, тыншымайтын жігіттеріміздің бірі олар, иә. Қазіргі таңда халықтың алдына шығып, өздерінің тәттілерін сыйға тартып жүрген жандардың бірі ма? Мен солай деп естігем, бірақ көрмеппін соны. Мен де көрген жоқпын, тек қана естідім. Неге енді көрмеске? Көру керек. Көру керек әрине. Неге көрмеске? Көру керек. Қайырлы таң құрметті көрермен, басшыларыңызға белгілі, бүгін алғыс айту күні. Бүгінгі күннің алғыс айту күні ретінде таңдалып алынуының бірнеше себептері бар. Біріншіден, олар енді Қазақстан Республикасының Ассамблеясының құрылған күні, екіншіден көктемнің алғашқы күні. Бұл мерекенің негізгі мақсаттарының бірі еліміздегі әртүрлі ұлт өкілдерінің қазақ халқына алғыс айтуымен тікелей байланысты. Иә, талап, дұрыс айтасың. Дегенмен де алғысты тек 1 наурыз ғана айтып қоймай, күнделікті өзіміздің ата-анамызға, достарымызға, жанымызда жүрген бауырларымызға айтсақ артық болмайтын секілді. Ендеше, Саламат, саған да мың алғыс, сенде әріптесің болғанына. Ендеше, құрметті көрермен, Алматы қаласының тұрғындарына өзіміздің сыйымызды беріп, алғысымызды айтқымыз келеді. Кеттік, ендеше. Олай болса, құрметті көрермен, біз Талаптан екеуміз өзіміздің кішігірім сыйлықтарымызды беруді. Өздеріңіз көргенде, Саламат екеуміз қала тұрғындарына барынша көңіл күй сыйлауға тырыстық. Енді келесі алғыс сіздерге, сіздерге алғысымызды әсем әнмен жеткізгіміз келеді. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн қазақ елі. Сіздердің құрметтеріңізге арнайы ішқұран тобының атынан алғыс деген келемет өлеңді орындап тілек қабыл алыңыздар. Bağladı her benedir.
Ayıp olup satkan düğüldü Anlasan alğız bolıp kaydanı değil Alğız anada, alğız ekege Бүгін хабар арнасы барша қазақстандықтарға алғыс айтатын телемарафон «Большая неделя» ток-шоумен жалғасып, жаңалықтар қызметіне ұласып, түнгі хабармен бүгін аяқталады. Ендеше қымбатты көрермен осындай іргелі игі бастама сіздерде қолдау көрсетіп, хабарласып, біздің арнамызбен бірге болыңыздар қызық енді басталды. Ризашылық күнінің құрметті көрермендері, әр дайым таңғы хабармен бірге жаңа күнін бізбен қарсы алып, арнамыздың тұрақты қолдаушысы болып келе жатқан сіздерге де мың алғыс. Пашырке, не деген сөз, қазақтың күмбірлеген домбырасының үнімен Ақботаның сырлы үні астасып, ұштасып, бүгінгі бағдарламаға бір наурыздың реңін беріп тұрғандай. Қымбатты көрермен, қанеке хабарласыңыздар, бүгін алғыс айту күні неліктен бір оқиға, өміріңізді өзгерткен бір оқиға болған шығар. Бәлкім көптен бері, енді шыны керек қой, көп жағдайда бір-бірімізге жылы сөз айтқаннан гөрі, әйтеуір сыртынан түтіп же, әңгіме айтқанды жақсы көретінімізді жоққа шығармаймыз енді. Сондықтан дәл қазір бүгінгі күнді пайдаланып, көктем мерекесімен құттықтай отырып, қанекей, жақсы адамдарыңызға жақсы тілектеріңізді жеткізіңіздер. Біз сіздерді күтеміз. Наурыз айы көшпенді халқымыздың есебінде ескі жылды жылдың шығып, жаңа жылдың кіруі, жаңа жылда жадырап, жердің бәрі көгеріп, әлем құлпырып, қыздар да құлпырып, сонымен қатар ескі жылда ренжіткен, көңіліне қаяу салған жандар болса, дәл қазір біздің эфирді пайдаланып, хабарласып, реніштеріңізді басып, алғыс айтуларыңызға керемет мүмкіндік. Мен ойымша ренжіудің ешқандай реті жоқ сияқты. Неге ренжисіз деймін мысалы, ойым ғой енді. Ашуға берілу біреудің қателігі үшін өзіңді жазалау болды, басқа ештеңе емес. Енді Мейрамбек, өзіңіз білесіз ғой, адам болғаннан кейін қыз бала оның ішінде эмоцияға жақынбыз. Бірден ренжісіп қаламыз, бірден ұрсып қаламыз, кешірім сұрағымыз келмейді. Бірінші болып немесе алғыс айтқымыз келмейді деген сияқты ғой, көбінесе ер азаматтардың тарапынан күтеміз бұндай жағдайды. Расымен солай ма? Жігіттер, қанеке хабарласыңыздар. Ақбота дұрыс айтып отыр ма? Әлде қателесіп отыр ма? Дұрыс, дұрыс. Мен білмей, көрерменмен санасам, көрермен хабарлассын, көрейік. Содан соң бәлкім ойым өзгеріп қалар, бәлкім бота дұрыс айтатын шығар деп ойлап отқаным ғой. Енді Мейрамбек, сөз кезегі өзіңізде, мен сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Е, қандай? Бірінші болып дәл қазір кімге алғыс айтар едіңіз? Енді ең бірінші болып алғыс айтқанда, енді рас күнде ата-анамызға, бауырларымызға алғыс айтып жүрміз ғой. Бүгінде алғысымды ата-анама айтар едім, себебі міне күндіз-түні еңбек етіп, қара жұмыс істеп, бізді осы күнге, қарындасымыз Зарина екеуміз осы күнге жеткізді. Оның қиындықтары рас, сахна сыртында ешкім елеусіз болып көрінгенменде, бүгінгі ұл-қыздарының еңбегі деп атай, еңбегін көріп, ата-анамыздың біз үшін сондай маңдай терін төккеніне зор ризашылығымды білдіремін. Тіпті әкемнің айтатыны бар анама. Алғыс күнде дымда қатысы жоқ. Мені қолдағаның үшін, шексіз қорғағаның үшін, ештеңе қарамай сүйгенің үшін, махаббатпен күйгенің үшін, ұл-қызды сыйлағаның үшін, басқаға қимағаның үшін рахмет жаным дейді. Әкем айтып, ой, әйел жанды деймін, әкем келемеш қалды. Шын мәнісінде қазір ойлап қарасам, ара тұра осында ата-анамызға сүйген жүректер бір-біріне рахметін айтып отырса, әлемді махаббат құтқаратын сияқты. Мен өз басым, өзіме жауап беретін болсам,
кибин тиршиликтин кесиринен көбүнесе көп нерселерге карай бермейбиз, байкай бермейбиз, таң менен таласа оянабыз. Таңга шүкүрчүлүк этүү керек, таңга да рахмет айтуу керек. Тура сал оянгандан кийин 12 мүшөңө де рахмет айтуу керек сыякта. Шын мэнде Bundan asgan bayılık yok koy. Şun men de men kanday baktı janmın deyip öz özüne de alqıs aytqan durs sıyaqtı deyip oylaymın. Sonra qatar bizim men süyüktü dostumuz, әріптесimiz mına bizim Şerxan aytam. Şerxanğa da dal qazı rahmet aytqım kelet. Tikeli eferde aytıp bizbir jağalasıp, kömektesip, küldürtüp, jür körermen qosılğan quwanışpen xabarlap otır. Şerxanjan, Mankarjan, sağan zor. Asqat eken qımno. Asekeng, Asekengge de zor rızaşılığımızı bildiremiz. Tamba da bala. Körermen de qosınız. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ассалаумалейкум аға. Мейірімбек ұлым, Ақбота қызым. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай аға? Қалдарың қалай? Елжіреттіңіз ғой аға бізді. Ау. Жүрегімізді қозғап елжіреттіңіз деймін сөзіңізбен. Қалайсыз аға? Өздерің алдымен өздерің алып қайдың қызым мен ұлым. Рахмет сізге. Жақсы жүргізесіңдер, жүргізерің ерекше жақсы. Ал айналаға, туған туысқа, достарға айтарыңыз бар ма? Қазақ халқына, осы Қазақстан еліне бәріне алғыс айтамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Өздеріңнің бастарың аман, дендерің сау болсын. Осы алты жүргізуші ұл қыздарым, жақсысыңдар, керемет жақсысың. Өздеріңнің тұрақты көрерменіңмін. Аман болыңдар, сау болыңдар, жұмыстарыңа табыс, бастарыңа бақыт тілеймін. Сіздің бұл лебізіңізді алты жүргізуші де тыңдап отыр. Жүздерінен балбұл жүздері балбұл жайнап осы бір сөзге қуанып отырған дәл қазір өзіңізге айтқым келеді. Аға, енді ауылдағы туыс бауырларыңызға, келіндеріңізге, ағаларыңызға алғыс айтатын болсаңыз, мархабат эфирді пайдаланып айтсаңыз болады. Павлодар облысында бауырым бар, содаға бала шағасына амандық тілеймін, бастарына амандық, дендеріне саулық тілеймін. Наурыз мерекесі біздің қазақтың жаңа жылы ғой. Осы жаңа жылда барлық туыс туғандарым жаңа табысқа жетсін. Өздеріңе де осындай жақсылық тілеймін. Жаңа жылда жаңа табысқа жетіңдер. Қызметтеріңе табыс, бастарыңа амандық тілеймін. Рахмет аға, көп жасаңыз, зор ризашылығымызды білдіреміз. Рас, наурыз, хаппи ньюрз, хаппи ньюрз дейтін сөз ғой, негізі парсы тілінен аударғанда жаңа күн дегенді білдіреді. Ал ендеше бота, қазір бізге не жетіспей тұр, ойлашы, бізге не жетіспей тұр осындай жақсы бір тілектен кейін. Бейнебаян, әлде әртістеріміз ба? Бізге бейнебаян жетіспей тұр бірінші, содан соң әртістеріміз де қосыла жатыр. Ендеше? Құрметті көрермендер, сіздердің құрметтеріңізге бір әдемі бейнебаян, бірақ арнамыздан алыстамаңыздар. Таң талайлы қымбатты көрермен, 21-ші ғасырдың 22-ші жылы, бүгін 1-ші наурыз, көктем мерекесі. Мереке құтты болсын, ардақты ағайын. Я, негізі алғыс айту күні әлем елдерінде де аталып өтіледі. Мысалы, ақш пен Канадада қараша айының әрбір 4-ші бесенбісін жалпы халық алғыс айту күні деп есептелінеді екен. Жақсы болды ғой, наурыздан кейін қарашада тағы да бір тойласақ та жарасады, иә? Өзіміз сондай жақсы болады ғой. Басқа елдің мерекесін жақсы көреміз. Мерекені жақсы көреміз. Басқа халықтың мерекесін сол ұлттың өзінен артық қылып тойлайтын ерекше бір болмысымыз бар. Енді Джордж Вашингтонда 1789 жылы алғыс айтуды ұлттық мереке деп есептеген. Сонда адамдар рахмет айтудың да ұлттық мәні болып тұр ғой, иә? Иә, ұлттық мереке деп есептеген. Қызық, қызық, қызық. Бізде де ұлттық мереке деп атасақ болатын шығар, иә? Болмай ма? Болмайды шығар әзірге. Әлі көрерменнен сұрап көрейік. Бізге көрермен хабарласқан екен. Келдім. Таң жарық қосылдыңыз. Қайырлы таң. Таң хабар. Хабар насы. Ассалаумалейкум аға. Ассалаумалейкум. Мынау қымбатты тележурналистер, тележүргізушілер. Мынау ең бірінші бір алладан сіздерге тілейтінім денсаулық, екінші мынау бүгінгі алғыс айту күні. Мына сіздердің мынау халыққа айтып жатқан әңгімелеріңіз әр уақытта сабақ, өмір бақи тәрбие. Сол үшін бірінші сіздердің қауымға
bükül özlerinizin katarınızdan birge jürgen barlıq jumıstarga en birisi alğısımdı aytam. Osınday tamaşa Kazaktın adet korfun bärin mineki sizler tanıstırıp atırsızlar. Etip bir. Ekinci özünü tuğan tuğışkandarıma bärine selam aytam. Bavurlarıma, karındaşlarıma, sonun kuzalarıma tez selam aytam, alğıs aytam. Al endi sami en kerektisim. Мінекі, ой, 50 жылдай бір-бірімізді көрмеген еді қыстасын бар. Жамбыл облысында Күлтай деген, Дәйдеш деген. Олар менімен қалып, оларға да алғысымды айтам. Сол үшін алғыс адамның бірінші денсаулығы. Шығай алғыс айтып, көңілің көтеріп қалады. Қандай тамаша өмірде өзіңді өзің ойлап жүресің, шығай. Алғыс айтатын адамдар бар ғой деп мінекі. Тек қана сіздердің еңбектеріңіз жемісті болса, Қазақтың тарих салттарын бәрін көтере берсеңіздер, біз өзіміздің өмірімізге, өнегімізге әр уақытта тәрбиелі боламыз. Міне, сөздің төресі. Амандық, денсаулық, жұмыстарыңыз еңбекті болсын. Әп-бәрекелді. Қандай керемет, е? Әсіресе 50 жыл бойы көрмеген Медет ағамыз бен Күлтай апау не болды? Жамбыл облысында жүріп, бір-бірімізді іздесіп, бір чаттасып, хабарласып сөйлесіп көрсеңіздер жақсы болар еді. Десек те, соның өзіне де алғыс дейді. Аман жүргені үшін алғыс деп жатыр. Жақсы адамдар, сіздерге мың алғыс. Әрі қарай хабарым жалғастырайық. Бізге хат келіп түскен екен. Оқыңызшы, оқыңызшы деп, ендеше қыздың жолы жіңішке, ұлдың жолы ұлы жол. Мен бастайын. Әрине. Иә. Дәл қазір, бұл хат ұзақтау екен. Оған арнайы уақыт бөліп оқымасақ болмайды. Дәл қазір бізге құрметті қонақтар келген. Бүгінгі мерекеге байланысты ортаға шығайық. Қарсалайық. Айтар әңгіме көп. Қымбатты көрермен, қанеке, таң хабарда көңіл күймен біз әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, студия төрінде Қанат Әмірханов, Чугаева Маржан, дәстүрлі әнші, сазгер, өнер саласының үздігі. Кәкей, Бақытгүл, музыкант, продюсер, қоғам қайраткері. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Қол күй, неге қол күйлеріңіз жоқ? Білеп, жоқ деп ойласақ бар. Болмаса бағдарламаны қайдан бастайық? Тамаша. Армысыздар, қош келдіңіздер дейміз. Қош көріп отырмыз сіздерді бүгінгі алғыс айту мерекесімен құттықтаймыз. Ой, рахмет. Ендеше төрлетіңіздер, сіздердікі. Ақбота кәсірмен әңгімелеседі. Ал мен Инстаграм парақшасын қарай отырайын. Ел жұрттың айтары болса, қосам. Бүгін көктем мерекесі, ерекше күн, алтын уақыттарыңызды бөліп, бізге сүбелі сұхбат беруге келгендеріңізге көп-көп рахмет сіздерге де. Біз сіздерге алғысымызды айтамыз. Енді айтыңыздаршы, дәл осы алғыс айту күнін пайдаланып, кімге алғыс айтар едіңіздер? Тағы да ассалаумағалейкум дейміз қазақ еліне. Алғысты әрине әуелі Аллаға білдіргіміз келеді. Себебі осындай бізге ел сыйлаған, отан сыйлаған, осындай ұлы тыныштық сыйлаған. Содан бері қарай қазақ еліне алғыс айтамыз. Себебі халық бар жерде байлық бар, халық бар жерде береке бірлік бар. Халқымыз еліміз аман болсын. Сосын әрине барлығымызды дүниеге әкелген, барлығымызды осындай күнге жеткізген ата-анамызға, туысқандарға, бауырларға алғыс айтамыз. Мен де тағы бір рахметім айтқым келеді. Осында қазақтың ұлттық киімін мерекеге наурызды күтпестен, кезектен тыс киіп келген үшін зор ризашылығымызды білдіреміз. Рахмет, рахмет. Енді алғыс айту күнінің тарихын білесіздер ме? Біраздан айтып кетсеңіздер. Әрине білеміз. Негізі бұл алғыс айту мерекесі бізде қауышу күні 14-ші наурызда ғой. А бұл мереке еліміздің тұңғыш президентінің несі жарлығы бойынша қанша жыл болды? Бұл алғыс айту күнінің негізгі мақсаты менің ойлайтыным, бұл әлемде бар мерекелердің бірі. Біздің елімізге келгелде бір шама жылдың біраз болды. Негізгі мақсаты біздің мемлекетіміз, біздің еліміз әр ұлттан құралған ұлттар өте көп. Соған байланысты сол халықтардың достығы, береке бірлігі жасасын деп, бір-бірімізге алғысымызды білдіріп, сонау қиынғы уақытта, қиын замандарда шеттен келген ұлыстарды жатырқамай бауырына басқан
ол кісілердің бізге деген айтар алғысы шексіз, біздің ол кісілерге деген айтар алғысымыз шексіз. Себебі тәуелсіздігімізді тек қана қазақ ұлты ғана емес, барша ұлт болып сол көк туымызды, шаңырағымызды бірігіп көтеріп келе жатырмыз. Сондықтан да басқа ұлттарға да біздің айтатын алғысымыз шексіз, береке бірлік жасасын дейміз. Енді шығармашылық адам үшін көктем айы шығармашыларға арнайы арналған айлардың бірі дейді. Бұған көзқарастарыңыз қандай? Қанат мырзаға арналған сияқты, өйткені композитор, жаңағы ән шығарады. Бір жағынан ақындығы бар, я шығармашылық. Сол сияқты, осы кісіге арналған сияқты осы сұрақ. Әлде мезгіл тыңдамайсыз ба сіз? Енді әрине, әр мезгілдің өзінің адамға берер ерекше сезімдері бар. Бірақ көктем деген кезде ол әрине осы алғыс айту күннен басталады. Ар жағы 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні, аналар күні, сосын кейін көрісу мерекесі басталады, сосын наурыз келеді деген сияқты. Дегенмен барша әр түрлі мезгілдің өзінің беретін әсері бар, бірақ көктемнің беретін әсері ерекше. Біз енді жаңа айтып жатырмыз, осында келген бір жағынан үлкен айтар алғысымыз ол біздің қазіргі ата-аналарға, оқушыларымызға да айтқымыз келеді. Себебі қазір байқасаңыздар көбінесе мынау мектеп бағдарламасы болсын, жалпы ата-аналар болсын, көбінесе осы мерекелерге, соның ішінде ұлттық дүниелерге басым назар аударып жатыр. Біз мынау жақында мынау ашқан қанат өнер білім орталығын ашып отырмыз. Сол жерде бұл кісі жаңағы ұйымдастырушы, жетекші болып есептеледі, бұл кісі ұстаз болып айтылады. Оның келген негізгі мақсатымыз бізде әртүрлі ұлттан оқушылар бар біздің мектепте. Барлығы бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай. Орыс, қырғыз, ұйғыр, бізде өзбектер де бар, барлық ұлт бар. Олардың бір жақсы қуантарлық жағдайы қазақ тіліне деген құштарлық, домбыра үйреніп жатқаны бар. Қырғыз баланың менің отаным Қазақстан деген әнді жанын салып тұрып айтатыны, біздің елді жақсы көретіні, сүйетіні сондай белгілі болды. Ассамблеяның кішкене филиалы дейсіз ғой. Иә, сол екен. Жақында көптеген концерттер болады, сол кезде енді сол балаларымыз қазақ тілінде ән айтып, қазақ тілінде өнер көрсетіп, қазақ ұлттық билер билеп жаңағы өнерлерін паш етеді енді. Сіз айтыңызшы, осы алғыс айту күнінде кімнен не күтесіз? Маған айтасыз ба? Жоқ, ортада айтқан сөйлеген дауысын естіп біліп отырмын. Мен енді әрине бірінші жан жарымнан, одан кейін бала шағамнан, одан кейін жаңа айтып отыр ғой, қанат орталығының көптеген шәкірттері бар. Сол шәкірттердің басқасында жүргеннен кейін сол шәкірттерімнен күтемін. Пашыркен. Енді Қанат мырза, енді жұбай осындай жақсы сөз айтқаннан кейін бір ән айтып кететін жігіттер көп қой, иә. Домбыраңызға қарап отырмыз. Иә, рахмет. Біз енді мынау жаңа айттық қой, нағыз қазақ домбыра дейді. Қолымызға домбыра алмасақ жүре алмаймыз. Сондықтан да біз енді шөміз, иә. Шөміз қосылып бір қазақты халыған деп. Дауыста құрпет көрінеді. Бұл енді қазақтың халығаны дедім аяу деген әнді айтайық. Қабыл алыңыздар, бірге шырқайық. Айналайын нағыш өзің, айдан әппәк сендей жарды, ер жігіт қайдан таппақ дедім аяу. Көрмеген адам қасыңнан, кет алмайдай мұз үстінде жүргендей тайқанақтап дедім аяу. Алмағаштың гүлінде яу, текеметтің түрінде яу, өтіп дәурен бара жатыр, сізбен бізге білінбей яу. Құлағыңа таққаны сырға күмбірлетіп шығасың күнде қырға дедім аяу.
сағыныштан сарғайып. Шыдам таппай мен өзіңді қосамын ән мен жырға дедім аяу. Алмағаштың күлінде ял, текеметтің төрінде ял. Өтіп дәурен бара жатыр, сізбен бізге білінбей ау. Өтіп дәурен бара жатыр, сізбен бізге білінбей ау. Ой, рахмет. Тамаша. Енді қанат өнер орталығының осал емес екенін осы әннен ақ байқап отырмыз. Менің ойымша бұл бір табыс табудың немесе жағдай жасап алудың орталығы емес, бұл ұлт өнеріне қалтқысыз қызмет ету деп түсініп отырмын. Рас па осы? Дұрыс айтып отырмын ба? Дұрыс айтасыз. Өте дұрыс. Қандай бағыттар бойынша, қандай сала бойынша шәкірттерді тәрбиелеп жатырсыздар? Біз ол жаңа қанат мырза өзі дәстүрлі әнші болғандықтан, ол домбыра. Сосын вокал, актерлық шеберлік бар, сурет және қолөнер бар, биіміз бар, спорт саласы бойынша дзюдомыз бар. Қанша жастан бастап қабылдайсыздар? Енді спорт саласы бойынша әрине 5 жас. Келісіп кетейін бірден енді балаларында бізде ол тегін одан кейін ұйымдастырылған Алматы қаласының әкімшілігінің өте сондай жаңағы қолдау көрсетіп отыр. Кез келген тегін барамыз. Не деген тамаша, керемет қой. Қазіргі таңда бұндай жоқтың қасы ғой. Ал келгенде кіруі тегін, шыққан кезде ақша төлемей ме? Жоқ, онда ешқандай ақша жоқ. Барлығы тегін. Балаларымыз сентябрьден бері жұмыс жасап жатырмыз. Үлкен деңгейде жаңағы грамоталарын алып, орындарын алып, концерттерге шығып, сондай дәрежеде жақсы көрсетіп отыр. Енді Қанат мырза, дәл қазір біздің эфирді пайдаланып, бүкіл қазақ елін, өзіңіздің отбасыңызды, сонымен қатар қазіргі таңда қол астыңызда жұмыс жасайтын ұстаздарыңызды, шәкірттеріңізге алғысыңыз болса, мархабат. Рахмет. Әрине, біздің қазыналы қазақ еліміз аман болсын, алғысымыз шексіз. Оның бер жағында ардақты ата-анамызға, біздің қасымызда қолдау білдіріп жүретін достарымызға алғысымыз шексіз. Және де жаңа айтқандай қанат өнер білім орталығында істейтін барша ұжымға, әріптестерімізге шексіз алғыс білдіреміз. Себебі әр баланы, әр оқушыны өзінің баласындай тәрбиелеп сезініп, қазақтың ұлттық дүниесіне қарай бағыттап жатқанына мен шексіз алғыс білдіреміз. Бұл кісілердің еңбектері өте зор. Себебі таңның атысы, кештің батысы сол оқушылардың қадағалап тәлім тәрбиесімен жұмыс жасайды. Және де өздеріңізге алғыс білдіреміз. Таңның атысымен таласып, мінекей осы әр қазақтың ұлттық дүниесіне қарай осындай керемет арнада қызмет жасап жатырсыздар. Талмаңыздар, тек қана жақсылық тілейміз. Қазақтың алар асуы, алар белесі әлі көп. Себебі оған сенетініміз біздің үлкен жүрегіміз, кең пейіліміз, қонақжайлығымыз бүкіл әлемге үлгі болуға тұрарлық. Сондықтан да қазақ еліне барша жұртқа сіздерге алғыс білдіреміз. Ой, рахмет. Сіздерге де көп-көп рахметімізді айтамыз. Енді Мейрамбек, сіз болып, біз болып дәстүрлі түрде қонақ кәде сұрайық қазіргі таңда, қазіргі уақытта дәл қазір. Қанат мырзаның шәкірттері біздің таңғы хабар бағдарламасына арнайы өздерінің қойылымдарын әзірлеп келген екен. Таңғы тарту, бишілердің өнері деп ойлаймын. Тамашалар. Қабылдаңыздар. Тамаша, тамаша. Олай болса, Қанат өнер орталығының мың бұралған асу би тобы. Бишілері асыл би тобын қарсы алайық.
Қайырлы көрермен, дүниежүзі кафе мейрамхана иелері қонақтарды өздеріне тарту үшін түрлі айла-әрекеттерге барады. Мәселен, мен тұрған кафе 2D үлгісінде жасалғандықтан, мұның барлығы дерлік иллюзия. Мұнда әрбір деталь ақ және қара түсте көрініс тапқан. Бұл сізге ерекше кеңістікте отырғандай әсер қалдырады. 2D үлгісіндегі кафеде ерекше фотосессия жасауға, жұмыс істеп, үстел ойынын ойнауға және шай, кофе ішуге болады. Сәлеметсіз бе? Мен өтіп кетсем деп едім. Тағы да бір тамақтанатын ерекше орындардың бірі бұл роботтар қызмет ететін мейрамхана. Қызығы мұндағы роботтар қазақ тілінде еркін сөйлейді. Мұндағы робот таяшылар алдын ала белгіленген жоспармен ғана қозғалады. Міндетін орындағаннан кейін орнына оралып, келесі тапсырысты күтеді. Бұл таяшылардың жұмысын едәуір жеңілдетеді. Ал қонақтар үшін бұл өте қызық, дейді мейрамхана иелері. Тәрелке қойылатын орын болады. Бұл жерден столдардың орнын жазамыз, бұйрық береміз. Сосын егер сол уақытта ұқсас басқа заказдар болатын болса, мынау екінші, үшінші орындарға қойылады. Сосын екінші, үшінші деп талдаймыз дағы. Понсумны старт деп жіберсек, ол рет-ретімен ауыспай сол орындарға жетіп береді. Қазір бұл робот таяшылар жүзге жоқ сөз біледі. Болашақта қонақтармен тілдесіп, пікірлесе алатындай дәрежеге жеткізу көзделуде. Мейрамхана иелері роботты қазақша сөйлету арқылы балалар мен жастарды ғылымға қызықтырғысы келеді. Болашақта біз бұдан сырт жаңағы мынау жерді тазалайтын аппараттар болады. Сосын бүкіл территориядан автомат түрде залалсыздандыратын аппараттарды, қондырғыларды қосамыз. Тапсырысыңыз дайын. Ең үстінде тұрған тағамды алыңыз. Иә, әлемде таң қалдыратын мейрамханалар аз емес. Мәселен, Финляндияда 1996 жылдан бастап қабырғалары мен шатыры қардан, ал іші толығымен мұздан жасалған мейрамхана жұмыс істейді. Барлық орындықтар мұздан ойылып, бұғылардың жүнімен жабылған. Ал Мальдив аралдарында Нью-Йорк Дейли Ньюстың мәліметінше әлемдегі ең әдемі мейрамхана бар. Теңіз деңгейінен 5 метр төмен орналасқан мейрамхана аквариум түрінде салынған. Келушілер дәмді тағамдарды ғана емес, таңғажайып суасты әлемін де тамашалай алады. Вьетнамда орналасқан ерекше мейрамхананың еденінде тірі балықтар жүзіп жүретіндіктен тірі еден деп атап кеткен. Кафеге кірер алдында барлық келушілер мен балықтың жайлылығы үшін аяқ киімді шешіп кіру керек. Иә, қиялға ерік берген ерекше мейрамханалар тізімі осылай жалғаса бермек. Ал сіз атмосферасы ерекше қандай орында тамақтанып көрдіңіз? Таң жарық қымбатты көрермен, эфирде таң хабар. Бүгін біз алғыс айту күніне байланысты шығарымдар қарай жалғастырамыз. Бізге енді бүгінгі күнге байланысты көптеген хат келді. Соларға кезек берейік. Алдымен қыздың жолы жіңішке дейді. Сондықтан ұлдың жолы ұлы жол. Мен бастайын. Біліп едім, солай айтатын. Мен бастайын. Бұл хатты сонау Шығыс Қазақстан облысынан жазған, маған аманат ретінде берген дейді. Тоқаев Рауан есімді ініміз. Айтпақшы, бүгін менің туған күнім дейді. Рауанжан, туған күнің құтты болсын. Ата-анаңның, отбасыңның жалпы көз қуанышы болып жүре бер, арманың ақиқатқа айналсын. Сонымен хатқа кезек берейік. Құрметті хабар арнасы, 1 наурыз алғыс айту күніне орай сіздерге зор ризашылығымызды айта отырып, мен Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданының тұрғынымын дейді. Күршім ауруханасының ұжымына, әсіресе хирургия бөлімінің дәрігерлеріне, Шапатов Задабек Бүкейханұлына, Айшығұлы Бекмұратқа, бүкіл ұжымына, жедел жәрдем ұжымына, жұқпалы аурулар бөлімінің дәрігерлеріне зор ризашылығымызды білдіреміз. 21 жылғы қыркүйектің 20-сы мен 21 жылғы қазанның 10 аралығында жұмыс істеген дәрігерлерге атап өтсек, Серікханқызы Назым, Сетқұмарқызы Әсемге, медбикелерге, санитар қызметкерлерге және жедел жәрдем бөліміне шын жүректен зор ризашылығымды білдіргім келеді. Дендері сау, отбасылары аман, жұмыстары үстем, мерейі үстем, жұмыстары жемісті болсын дейді. Чакпаева Гүлбану Өміржанқызының отбасынан сіздерге де зор алғысымызды білдіреміз. Денсаулық, бақыт, өмір тілейміз дейді. Қандай керемет, қараңызшы, кейде ауырып жүріп еміз деген ше ауырмаудың жолын іздеген қазақпыз ғой. Әсіресе ақ халатты абзал жандарға, денсаулықтың сақшысы, осы асыл жандарға арнаған әр тілекті құштарлықпен, ерекше бір шабытпен оқуға тырысам. Себебі олар өмір сыйлайтын ерекше мамандық иелері. Көп жасаңыздар, мың алғыс сізге, дәрігер. Сізге алғысымыз шексіз.
Al indi. Endi Instagram'de köp degen xattar tolıp kalgan eken. Men de bir şol jasap okup şayın. Kundu pikirlerin tıñdayıq. Amantay esimli bizden okurmanımız. Qayırlı taŋ, taŋ xabar ujumu. Bugünkü alqıs aytu künü kuttu bolsın. Anama, tuğan, tuusqandarıma, ağa jeñgelerime, jan jarıma, balalarıma, körşilerime alqısım şeksiz. Таңғы хабар ұжымына да көп-көп рахмет дейді. Сізге де көп-көп рахмет. Гина есімді біздің оқырманымыз. Қайырлы таң баршаға. Күндеріңіз тамаша өтсін. Әрбір арайлап атқан таңымыз шуақты. Баршаңызға бай қуатты болыңыздар. Отбасымыз аман болсын, қолдаушы Алла болсын дейді. Көп рахмет сіздерге дейді. Дина ханым сізге де көп-көп рахмет. Мадина есімді біздің оқырманымыз. Бүгінгі алғыс айту күні құтты болсын. Мен өз алғысымды бірінші ата-анама білдіремін. Алланың қалауымен жастар ұзақ болсын, ешқашан ауырмай, сырқамай жүре берсін дейді. Шын мәнінде асқар тау әкелеріміз, ақ жаулықты аналарымыз аман болсын. Сіздерге де алғысымыз шексіз. Ары қарай жалғастырайық. Жанна Қайырбаева есімді біздің оқырманымыз. Сәлеметсіздер ме, қайырлы таң, таң хабар ұжымы. Сіздерге алғыс айту күні берекелі болсын. Денсаулық тілеймін. Отаның бейбіт өмір сүруге де, келешек бүлдіршіндерге де бақытты балалық шақ тілеймін дейді. Көп-көп рахмет. Сонымен қатар, мұнда өте көп біздің хаттар келген екен. Оның арасында 85 каратты біздің алмазымыз міндетті түрде өзінің әзілдерін жіберген екен. Арзан-арзан әзілдер. Оны оқымақ болар. Сонымен қатар, Боташ, бүгін біздің әріптесіміз таң хабар ұжымының инженері, технигі Азат Гадаевтың туған күні. Туған күніңіз құтты болсын, Азат Мырза. Тек шығармашылық табыс тілейміз, абырой биігін бағындыра беріңіз. Тікелей эфир ол мылтықсыз майдан. Мылтықсыз майданда тек қана жеңісті сәттер көп болсын деп тілек білдіреміз. Құрметпен таңғы хабар ұжымы. Туған күніңізбен. Бүгінгі туған күні иелерін тағы да құттықтаймыз. Әрі қарай қазір бейнебаян кетеді. Қымбатты көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Қызық енді басталды. Бағдарламамыздың екінші сағатын біздің әріптесіміз Айнұр және Асхат жүргізеді. Ендеше бір-бірімізді қуантуға асығайық. Әкелбесті. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен хабарнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Яғни бүгін қыстың ызғарлы суығы кетіп, көктем мезгілі келіп жетті. Баршаңызды көктемнің алғашқы күнімен және алғыс айту мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Білсе де білмеген сыңайлы мына күз халімді сұрайды. Ренжісең ренжібер қоңыр күз маған тек гүл көктем мұнайды. Сары күз жасыңды төкпенді ақ қысым айта бер өкпеңді, мен сондай қырсықтау жан едім, сүйетін тек қана көктемді. Көктемге деген махаббат қой? Бірден едіңіз бе? Айта бер. Иә, қайырлы таң қымбатты көрермен. Бүгінгі көктемнің алғашқы күні, алғыс айту күні мерекесі құтты болсын. Жақындарыңызға осы сәтті, осы күнді пайдаланып, қоңырау шалып, алғыс айтсаңыз болады. Бүгін бізде ерекше мерекелік бағдарлама болады. Сонымен қатар хабар арнасында күні бойы алғыс айту күніне орай ұйымдастырылған телемарафон болады. Өте қызықты бағдарлама болады. Бүгін сондықтан да хабар арнасынан алыстамаңыздар деген келеді. Айнұр, бүгін ел тарихында айтулы күн. Неге десең, бүгін Нұр Отан партиясының кезектен тыс 22-ші съезі онлайн форматта өтеді. Иә, партияның кезектен тыс 22-ші съезіне еліміздің әр өңірінен 399 делегация сайланған. Алдын ала таратылған мәлімет бойынша, бұл съезде партия жұмысын одан әрі жаңғырту бойынша басымдықтарды талқылау жоспарланған екен. Ақпан айының басында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Нұр Отан партиясын жаңғырту жұмыстарын жедел қолға алуды тапсырған болатын.
28-ші қаңтар күні партияның кезектен тыс 21-ші съезінде тарихи оқиға болған еді. Себебі партия құрылғалы бері алғаш рет оның басшысы ауысты. Партия төрағасы болып президент Қасым-Жомарт Тоқаев тағайындалды. Сонымен қатар партияның саяси кеңесінің бюросы да жаңарған болатын. Сонымен қатар мемлекет басшысының жаңа Қазақстан құру идеясын бүгінгі таңда көпшілік қолдап отыр. Бүгінгі съезде де партияның жаңарып, жаңғыруынан отандастарымыз үміт күтуде. Ya Aynur, yine aldığı vaxta osunday ahbaratlarda ayta oturamız. Hürmetli körmen, ekran aldığından alıstanmağınızdır. Bugün merkelik batırlama 4 saat boyu sizden köngül küyüngüzden 100% köteretimi sözsüz. Sonuqtan alıstanmağınızdır. Dəl qazır artistlerimizin dayındağın bine materialın birge tamaşılayıq. 1-ci Nauruz elimizde jalpı xalqlıq mereke alğıs aytu kuni. Bu kuni Qazaqstanlıqtar bir-birine hürmet körsetip rizaşılığın bildiret. Sonday köktemniñ alğaşqı kunimen tıspa-tıs keletin merekede Qazaqstandağı özge etnos ökilleri qıyın qıstau kezeñde quşaq jaya qarsı alğan keng pelde qonaqjay Qazaq xalqına alğıs aytadı. Xalqımız bu meyramda alğaş rit 2016-cı jılı atap ötti. Qazaqstan Xalq Assambleyasının qurğan kuni, yağni 1-ci Nauruz alğıs aytu kuni etip jariyalandı. Ol Qazaqtıñ dästüründe bar närse. Алғысыз іс оңбайды деп қарайды. Сондықтан былайша алып айтқанда біздің барлық қимылымыз, барлық үлкенге, кішіге, ерге, әйелге, тіпті тұтас кісіге алғысты көмен жүреміз. Дүниеге келген сәбиімізді алтын алақанымызға салып, ақ бесікпен өсіріп, алғыспен өсіреміз. 1-ci Nauruzda jıl sayın barlıq etnostıñ tuğğandai qabıldağan qazaqtarğa alğıs aytu kuni retinde atap ötu dep kösetilgenmen, bol kuni otandastarımız tuğğan tuğıs, dos jaran, körşi qolanğa alğıs aytuda kepke aynaldırğan. Sonday aq bol kuni qısıl tayan şaqta bar ağırtpaşılıqtı birge köterip täwelsiz Qazaqstan quru jolında ayanbay ter tötken el azamattarının bir-birine hürmet körsetu kuni. Berekeniñ basty maqsatının biri öskeleñ urpaqtı dostıq, bir-birine degen hürmet pen otansüygiştikke tärbiyeleu. Qazaqstanda etnikaralıq kelisim men ulutaralıq qarım-qatnastı nığaytu. Тәуелсіздік көктуын көкте ұстап, тұғырын беріп, бейіш елде, бейбіт жерде отырған басқа ұлттар өкілдеріне оған тиіспесе, зорлық көрсетпесе, олар осы жерде бақытты байыптақ, жерде әдемі өмір сүріп жатса, олар осы жердің иесі, мемлекеттің иесі болған қазақ халқына міндетті түрде алғыс айту керек, дәстүрге айландырып, былайша алып айтқанда бақыт тілеу керек. Өте жақсы олардың оғаштығы жоқ. Әлем елдерінде де алғыс айту күні ерекше тойланады. Ақш сынды кейбір мемлекеттер алғыс айту күнін қазанның 2-ші дүйсенбісі тойлайтын болса, кейбір мемлекеттер қарашаның 4-ші бейсенбісі тойлауды әдетке айналдырған. Шетелде алғыс айту күні отбасы мүшелері бір дастархан басында жиналып, ас ішуді міндет санайды және осылайша бір-біріне деген ризашылықтарын білдіреді. Ал елімізде атап өтілетін алғыс айту күнінің басты ұраны азаматтарды өз тарихын есте сақтауға және мақтан етуге шақыру. Сонымен қатар адамзаттың нәсіліне, ұлтына, жынысына және әлеуметтік жағдайына қарамастан ортақ тіл табысу. Қазақ деп соққан жүрегі қазығының бір еді. Тайғағында тағдырдың табанды саған тіреді. Рахмет туған ел. Рахмет саған туған ел. Yasak şerefim.
сені отайысы жүрегіме аралғанда. Я, құрметті көрермен, көктем мерекесі баршаңызға құтты болсын. Біз мен әуелі анам алғыс айтам, туған туыстарыма, бауырларыма, достарыма, осы бізді тамашалап отырған таңғы хабар бағдарламасының барша көрермендеріне мың алғыс. Құрметті көрермен, біз сіздерді шексіз махаббатпен жақсы көреміз. Ары қарай жалғастырайық. Сонымен ал мен алғыс айтамын. Сен кімге айтады? Мен де өзім секілді жақындарыма, отбасыма алғыс айтамын. Одан кейін осы таңғы хабар ұжымына, саған Асхат алғыс айтамын. Мен де саған алғыс айтамын. Осындай менімен әріптес болғаныңа рахмет. Үнімнен менің ояндың, көз ілмей бесік таяндың, әлден кетпес құлақтан анашым менің аяулым. Барша ақжаулықты аналарымызға алғыс айтамыз. Ғұмыр жастарыңыз ұзақ болсын, көзге көрінген ұл қыздарыңыздың қызығын көріңіздер дейміз. Құрметті аяулы аналар, біз сіздерді қатты жақсы көреміз. Енді Асхат, бүгін мереке алғыс айту күні. Жалпы алғыс айту күні мерекесінің өзінің тарихи мәні бар. Бүгінде елімізде 130-ға жуық этнос өкілдері тату тәтті ғұмыр кешіп жатыр. Осынша халықты бауырына басып мейірім танытқан халқымызға этнос өкілдерінің де ықыласы ерекше. Иә, одан кейін 20-шы ғасырдың басында түрлі этнос өкілдері депортацияланды, оларды вагондармен ашық талаға әкеп тастаған екен. Иә, иә. 1906 жылы патшалы Ресейдің премьер-министрі болып тағайындалған Столыпин елде аграрлық реформа жүргізуді қолға алды. Осылайша Столыпин орыс шаруаларын қазақ жеріне қоныс аударуды жедел жүргізді. Және 1910 жылдар арасында, яғни 1906 10 жылдар арасында қазақ өлкесінің далалық облыстарына қоныс аударған орыс шаруаларының саны, Асхат, 770 мың адамға жетіпті. Сол кезде қазақ халқы оларды жатсынбай құшағын жайып қарсы алды. Айнұр, енді қазір хабарсын көрмеймін екен, бірінші нәжетін бір екі хат оқи кетейш. Айнұр, саған мың алғыс, звондамадың ғой дейді. Ай, Кана дейді ғой. Көңілді бағдарлама таңмен таласып көреміз, біз сіздерді өте қатты жақсы көреміз дейді, сіздерге мың алғыс дейді. Алғыс айтамын, сіздерге жұмыстарыңа сәттілік тілеймін деп Ғалия Төлегенов жазған екен. Алмас, балам керемет, бес аспап өнерлі өрге жүрсін, сондай тамаша деген екен. Баршаңызға қайырлы таң, таңғы хабар ұжымы, біз сіздерге алғыс айтамыз, таң азанмен біздің көңіл күйімізді көтергендеріңізге мың алғыс дейді. Бүгінгі туылған күн иесі Манап тағамды құттықтағым келеді. Тағама ұзақ өмір тілеймін, бала шағаларыңның қызығын көріп, ешқашан ауырмасын деп тілек жолдаған екен. Барша туған күндерін құттықтаймыз. Хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдай. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Көтергенге. Қайырлы таң, эфирдесіз. Айтып отырмыз. Қарағанды облысынан Ракентіне хабарласып тұрмын. Біріншіден алғысымды Аллама айтам, одан отаныма айтам, қазақ еліме айтамын, халқыма айтам, сіздерге таң хабар жүргізушілеріне алғысым шексіз біздің жанұямыздың атынан. Және де Нұра ауданының, Нұра кентінің поликлиникада істейтін врачыма, дәрігеріме, Айгерім Айдарқызын айтамын, медбикелерге айтамын, ал жедел жәрдем көмекшілеріне бізге екі күн бірінде келіп, бар жүргізушілеріне, барлық больницаның қызметкерлеріне алғысым шексіз. Оның ішінде фельдшерлеріме кімге тілеулес Бексұлтановаға алғысым шексіз. Фельдшер кім Дидар Атындайұлына жиі бізге келетін жасымыз үлкен жолдасым ауырады. Барлық халқыма алғыс, сіздерге алғыс, туысқандарыма, балаларыма. Жақсы аман болыңыздар, осындай хабарларыңызды жүргізе беріңіздер.
рахмет. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Көп-көп рахмет. Күніңіз сәтті өтсін, апай. Мен де осы таңғы хабар бағдарламасына рахмет айтамын. Осылай бізді көрермендердің алдына шығарып, Ілияс ағай бастаған топқа, Ілияс ағайға алғыс айтамын, Жандос аға, Саят аға, Шынар ханымға алғыс айтамын. Және жа бендтегі жігіттерге мен не қоштасып отқан сияқтымын. Бөлім. Осы бір деген сөз тұрмау менше. Иә, құрметті көрермен, әзірше бір бейнебаян тамашалайық, одан кейін бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Жаңадан қосылған көрермен, көктемнің алғашқы күні құтты болсын, алғыс айту күні құтты болсын. Эфирде бүгін бізде мерекелік бағдарлама болмақшы, қызықтың барлығы хабар арнасында болады, сондықтан да арнамыздан алыстамаңыздар. Айнұр, хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қалды. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Жаңа туған күнмен құттықтаймын. Екеуміз бірге сәлеметсіз бе? Деніңе саулық, басына амандық, жасына жас қосыла берсін. Немерелерін қызығын көріп, аманетен жүре берсін дейм. Және де, барша дәрігерлерге, білім бөлімінің қызметкерлеріне, құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне алғыс айтамын. Сол салада менің барлық балаларым, келіндерім жұмыс істейді. Барлығына алғыс, мына бүкіл Қазақстан халқына алғыс. Және менің анам 85-ке келіп отыр, сол кісіге зор денсаулық, мол бақыт тілеймін, басы аман болсын. Сонда жасқа жете берейік бәрімізге. Бәрімізге амандық, басымызға саулық тілеймін. Алғыс айту күні құтты болсын. Жылдан жылға осы алғыс айту күніне аман есен жете берейік. Рахмет, апай. Айтқаныңыз келсін. Барлықтарыңа көп-көп рахмет менің атымнан. Сізге де рахмет, апай. Сіздің апайларын Талдықорған қаласынан. Осы сендерге хабарласып отырым. Бағанан бері 7-8 рет хабарласып аламын, 8 болмай. Хабарласқан енді. Рахмет сендерге көпке бақырыстырлығылар. Рахмет жаңа қосып атқан. Көп-көп рахмет барлықтарыңа, бақтарыңа амандық тілеймін жандарым. Рахмет апай, сізге де мың алғыс. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Талдықорғанға жалынды сәлем жолдаймыз. Енді Асхат, айтып жатырмыз ғой, бүгін алғыс айту күні деп. Негізі бүгінгі мереке Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күніне орай қойылды осы мереке, және де бұл күні өзге ұлт өкілдері Қазақстан қазақ халқына, қазақ ұлтына деген өздерінің алғыстарын білдіреді. Себебі әр түрлі себептерге байланысты жаңадай саяси жүйенің құрбандары болған азаматтар әр түрлі елдерден Қазақстанға қоныс аударды. Мысалға, Беларусь, Ресей және Украинадан кезінде 1,1 миллион адам қоныс аударыпты. Ал 1930 жылдары ұжымдастыру барысында 250 мың шаруа жер аударылып, тағы 1,2 миллионға тарта адам өнеркәсіп нысандарын тұрғызуға келген екен. Бүгінде олардың бәрі Қазақстанда орнығып, өсіп өнді, тағдыр талқысын халқымызбен бірге бастарынан өткізді. Сонымен енді? Қонақ шақырайық. Қонағымыз құтқанмасын. Жігіттер, қонағымызды қарсылайық. Сізге апай, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Құрметті көрермен, бүгінгі таңғы хабар бағдарламасының қонағымен таныс болыңыздар. Қонағымыз Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі театр режиссері Алма Кәкішева ханым. Қош келдіңіз, Алма апай. Мен ең әуелі сізге алғыс айтқым келіп отыр. Осындай талай театрда керемет қойылымдар қойдыңыз. Мың алғыс сол үшін сізге. Осы бір театрдағы жаңалықтармен бөлісе отырсаңыз, әңгімеміздің әлқисасын бірінші сол театрдағы жаңалықтармен бастасақ. Енді сен маған алғыс айтып отырсың, мен театрға алғыс айтқым келеді. Көрерменге алғыс айтқым келеді. Енді театрда үлкен уақиғалар ол премьералар.
Сонтан біздің театрда қазір 5 премьера өтіп жатыр. Осы эфирде келген болар біздің актерларымыз. Сонтан біз үшін жаңа жылдың бізге берген үлкен үлесі бұл премьералар. Алдағы уақытта қандай қойылымдарыңыз жарық көреді? Енді мына қазіргі жағдайға байланысты мен әлі деп осы жылда қойылымдарға енді ғана кірісейік деп жатырмыз. Әлі жалпы бізде көркемдік кеңес болады, содан өтіледі, сондықтан әлі секрет деп айтамын. Апа, енді мысалға қойылым қоятын кезде режиссерлардың өзі таңдай ма, жағы актерларды байқап жаңағыдай осы ай осы осы рөлге келеді ау, осы жігіт осы қыз деген сияқты әлде бір тапсырма беріле ма? Жоқ, енді бізде 100-ге тарта актер бар. Актер, актердің өзінің тағдыры бар театрда. Сондықтан енді рөл білген кезде әрине оның жаңағы талантына, ол рөлге сәйкес келе ме, ішкі темпераменті. Жалпы осы жаңағы кейіпкерді алып шығатын қандай возможностьтар бар, соған қарайды әрине. Ол енді бір актер болғаннан кейін ғана осы спектакльді алуға болады ау деген ой режиссерде жүреді. Соған арнағысы келеді. Осыдан бірдеңені көреді, осы актердің жалпы функциясына осы рөл келеме деген үлкен бір не болады, сондай ой. Или бір актерге ойлап жүрсің, мысалы мен бізде Зәуре Көпжасарова деген актрисаны білесіздер ғой. Сол театрға келгенде өте бір харизма күшті, сондай жас, өзі сондай сұлу, онан кейін ән айту, сөз сөйлеу манерасы өте жақсы, сондай бір табиғи. Осы қызға үлкен бір рөл келсе екен деп армандап жүрмін, енді бір уақыттардың байланысына. Қазірде енді ол актриса, енді мен ол спектакльді айтпай ақ қояйын, ол спектакль, жүріп жатқан спектакль. Енді актер театрға келгенде көресің ғой, енді оны режиссердің өзін көретін көздері болады. Алмапай, театр режиссер ретінде ұстанымыңызды білгенде отыр, ұстанымыңыз қандай жалпы? Ұстаным дегенде енді әртүрлі ұстаным, енді қалай деп айтсам, енді әркімнің ешкімге айтпайтын құпия ұстанымы болады. Сол негізгі ме деп ойлаймын. Апай, мысалға мен егер театрға барсам, енді сіз мықты режиссерсіз, актерді бірден келбетіне қарап, бірден байқап танып қоясыз, қай жанрдағы рөлдерді бере алатын едіңіз маған? Мен қайдан білемін, эпизодты ойнайтын шығарсың кәдімгідей. Масовка ма? Жоқ, эпизодтан бастайсың. Асхат деген кәсіби актер ғой. Эпизодтан. Мен театрға бармаймын негізі. Бармағаның дұрыс. Театр, телевидение несі жаман екен. Сен таңдап алдың ғой енді ол мамандықты. Ол үлкен дүниелер көп, енді оны айта берсеңіз ұзақ уақыт талдау керек оны. Алмапай, кімге алғыс айтар едіңіз бірінші кезекте? Бірінші әрине елімізге алғыс айтуымыз керек, жерімізге, жер анаға, халқымызға, өзіміздің. Бүгін осындай заман ғой қазір, шыққан күнге де алғыс айту керек. Таңертең оянған кезде осы бір тіршілікті көріп, әлемді көріп, ауаның бар екен, ағаштың бар екен, жалпы адам күнде алғыс айту керек. Бірақ күнде алғыс айту емес, күнде алғыс айту керек. Жалпы енді саясаттың қазіргі жағдайдың қаншалықты болып жатқанын білесіздер ғой, өзіміздің еліміздегі жағдай. Сондықтан адамның өмірге деген құлшылығы арту керек. Біз көп затты қарамаймыз, күнделікті неге айналдырып алғанбыз, бірақ соны көрсін, соны бағаласын деп бізге осындай сынақтар жіберетін сияқты. Қазір енді көріп отырсыздар ғой Украинаның жағдайын, жалпы Россияның. Енді сол елдерде болып жатқан жағдайлар, бізде болған жағдайлар, осы адамдардың бір эгоизмнен айырылу керек.
bir-birimizin kadırında, kasiyetimizde tüsüne bülü gerek de böyleyim. Bizge Havrıs'tan kürümen bar koy deyme. Qoğra qabıldayqşı. Qayırlı taŋ. Qayırlı taŋ selametsiz be, tıŋdap otırmız. Qadırbek ağa. Qadırbek ağa, assalamu aleykum, qayırlı taŋ. Qalaysızlar, aman sizsizler ma? Jaqsı, jaqsı, özüñiz qalaysız? Tosın. Mınau taŋ qoray. Üç bağıtta alğıs aytmay otır. Birinşi mına osı таңертеңден елге қуаныш, жақсы тақырып сыйлайтын сіздерге, сіздердің мынау әрсіз жандарыңыздағы жүргізушілер және жаныңыздағы мынау бесасоп сіздерді сүйемелеп тұратын музыканттарға үлкен алғыс айтқым келеді, музыкант жігіттерге. Рахмет. Енді ары қарай айтайын дегенім, мен Жамбыл облысы Тұрар Рысқұл ауданы Қызылжарова ауылының туысымын, тумасымын. Биыл мектеп бітіргенімізге біздің 78 жылы бітіргенбіз, 50 жыл болып жатыр. Бәрекелді. Жаңағы сол мен ауылымдағы бізді осында әкеткен, бізге бірінші қалам ұстатып әріміз өткен тұңғыш ұстаздарым бар. Солар Әбутәліпа ұлдар күл, Дәуенов орын, Махамбетова сырға күл, Талдыбаева Райхан деген апаларымызға және соңғыда басқа да ауыл мұғалімдерінің ауыл ұстаздарына үлкен алғыс білдіргім келеді. Аман есен болсын, бала шағаларының қызығы болсын. Және де тағы да үшінші бүткіл ауылда ағайын туыстарға, жора жігіттерге, бауырларға осындай бізді барғанда улап шылап қарсыларын жаңағы өлеңді айтпақшы, жаңағы бар жоғын білдірмей бәрін алдымызға салатын ағайын туысы бәріне алғыс айтамын. Бәрі аман есен болсын, амандықпен жүздесейік. Сізге көп көп рахмет, сау болыңыздар. Хабарласқаныңызға рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Алма апайға сұрақ қоя ма деп едім, сұрақ қоймады бірақ. Енді негізгі тақырып бүгін алғыс айту болғаннан кейін ол кісінің айтып отқаны дұрыс деп ойлаймын. Сұрағыңыз болса, мархабат, Алма апай. Сұрағым енді алғыс айту күні жалпы Қазақстанда тұрып жатқан әртүрлі ұлт өкілдерінің қазақ халқына деген алғыс айтуынан басталады ғой. Театрда ол қаншалықты насихатталады осы ұлттар арасындағы татулық, ауызбіршілік? Енді бір ол өмір бойы насихатталып келе жатыр деп ойлаймын, өйткені жалпы осы уақытқа дейін ұлтқа бөлініп жалпы толерантный өмір сүреміз ғой біз қазақтар. Біздің саясатымыз да сондай болды. Енді ұлт мәселесіне келгенде әуелі өз ұлтыңды жақсы көру керек, онан кейін қалған ұлтты сыйлай аласың. Соған байланысты енді біздің театрда мен өзім негізгі қойған спектаклім бар, бұл тақырыпқа арналған, жалпы «Көмбе нанның дәмі» деген спектакль. Осы өте бір соғыс жылдары жайында, соғыс жылдары болған, оны көрген шығарсыздар. Біздің театрда осы 5-6 жыл бұрын сахналанды. Авторы Мадина Омарова. Екеуміздің бірлесіп отырып жасаған дүниеміз, жалпы халық жақсы қабылдады. Ол жерде енді қайран қазақ енді бәрін қарсы алған ғой. Ол жерде корейсің де бар, немісің де бар, шешенің де бар. Енді өздері жағдайлары болмаса да басқа ұлтқа, біздің қазақ басқа халықта осы дүние жоқ сияқты. Ал олар әуелі өздерін ойлайды ғой. Бізде басқа қонағыңды ойлайсың ғой. Сол енді бұны ерекше айтып өту керек, өйткені сіз өзіңізге тән ғана, өзіңнің халқыңа ғана тән дүниені әрине биік қою керек. Сондықтан ол кездегі жалпы Қазақстанға репрессияға ұшырап келген адамдардың тағдыры жаман болмаған сияқты. Қазірде мысалы Шешенстан болсын, президенттеріне дейін осы Қазақстанда туған ғой олардың. Сондықтан жалпы менімше ойлаймын, басқа ұлт қазақ халқына алғыс айту керек. Алма апай, біз сізге шексіз алғыс айтамыз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Аман болыңыз. Рахмет. Қателеспесем, Алма апай, біздің көрермендерімізге спектакльге екі билет алып келдіңіз, иә? Иә, бүгінгі енді мына келе жатқан көктем, жалпы мына әйел затының құлпыратын, өте бір жақсы сезінетін кезі. Бүгінгі мен қойылым
жасаған Таң сұлу деген спектакльге екі билетті біз көрерменге тарту етеміз. Ең ерекше құттықтау алғыс айту сөздерін айтқан көрерменге ендеше, иә? Бүгінгі спектакль 6:18 сағат 30 минутта басталады. Ең керемет айтқан алғыс айтқан жаңағы көрермендеріңізге ерекшелігімен көрінген соған екі билет Әуезов театрынан тасынамыз. Екі билет. Тарту деп есептеңіздер. Асхат екеуміз өзіміз баратын сияқтымыз ғой. Барсаңдар әрине. Келіңіз. Ендеше Алма апай ұжымымыздың атынан азынаулақ сыйлығымызды қабыл алыңыз. Үйге барып жақсылап шай ішесіз. Сізге қабыл алыңыз. Рахмет жаным. Иә, аман болыңыз. Иә, құрметті көрермен, экран алдынан алыстамаңыздар. Дәл қазір біз әріптестеріміздің дайындаған бейне материалына кезек берейік. Нанбайя порталы 2021 жылдың әлемдегі өмір сүруге ең ыңғайлы елдері туралы ақпарат жариялады. Жалпы тізімде 83 мемлекет қамтылған. Егер де өзге елдің өмір салтын біліп, әлем аралағыңыз кеп жүрсе, мына 5 мемлекетпен таныс болыңыз. Алғашқы орында Швейцария. Швейцария әлемдегі медицинасы жақсы дамыған елдердің бірі. Онда тұрғындардың орташа өмір сүру деңгейі 83 жас. Сонымен қатар бұл мемлекет тұрақты экономикасымен, сенімді банк және қаржы жүйесімен жоғары білім деңгейімен алда келеді. Ал тұмса табиғатының өзі бөлек әңгіме. Осындай жақсы жағдай ішінде Швейцарияға шет елдерден келгісі келетіндер көп. Алайда жылжымайтын мүлік пен өмір сүру құны әлемдегі ең қымбат ел екенін ескеріңіз. Екінші орында Дания мемлекеті. Ол 2018-2020 жылдары Швейцариямен бәсекелесіп, әлемдегі ең озық елдердің алғашқы орнында тұрды. Дат халқының осы елде тұруына қуануының да өзіндік себебі бар. Мәселен, Дания жұмыс пен жеке өмірдің тепе-теңдігі тұрғысынан жоғары ұпай жинайды. Сондай ақ халқы 100% сауаттылығымен де өзге елдерден ерекшеленеді. Өмір сүру деңгейі бойынша үшінші орында тұрған мемлекет Нидерланды. Голландықтар өз елін ерекше мақтан тұтады. Сонымен қатар тіпті жасөспірімдер мен жастар өзге елдермен салыстырғанда аса мазасыз емес. Халық арасындағы сауалнама нәтижелеріне қарасақ, 12 мен 18 жас аралығындағы жастар өз өміріне ерекше риза екен. Әлеуметтік жағдайы да, білім деңгейі де жоғары елде өмір сүру үшін көпшілік Нидерландыға қызыға қарайды. In Amsterdam there lived a maid, mark well what I do say. In Amsterdam there lived a maid, she was the mistress of her trade. I'll go no more a-roving with you, fair maid. Тізімдегі үздік төрттікті Финляндия еленеді. Бұл елде сыбайлас жемқорлық өте төмен деңгейде. Сондай-ақ ол Европаның ең бай, бақуатты 10 елінің қатарына кіреді. Халқы өз құқын ашық білдіре алады. Сондай ақ Финляндия 2021 жылдың ең бақытты адамдарының рейтингісінде көшбасшы атанып тұр. Өмір сүру деңгейі жоғары елдер бойынша 5-ші орында Австрия. 9 миллионға жуық халқы бар бұл елде жұмыссыздық пен әлеуметтік теңсіздік деңгейі өте төмен. Австриялықтар денсаулық елдің әл ауқатымен тікелей байланысты деп санайды. Содан да бұлар бұл елдегі айлық жалақы өте жоғары. Австрия тұрғындарының тағы бір қасиеті қоршаған ортаға ерекше қамқорлық жасайды. Міне, өмір сүру деңгейі жоғары елдерге саяхат жасаймын десеңіз, тізімдегі 5 мемлекетке міндетті түрде баруға кеңес береміз.
Құрметті көрермен, бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Хабарласқан көрермен бар екен. Ассалаумағалейкум, ұлы дала атасы Бекмұрат ата, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, алашорда, қайырлы таң бар бағдарламасының сүйікті жүргізушілері. Қайырлы таң ата. Құдаланың Бекмұрат мойынқұмнан. Қалайсыз ата? Жақсы, ойдағыдай. Өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Әуелі сізге алғыс айтамыз. Ал енді бүгінгі татулық, адалдық, сенім мерекесі алғыс айту күнімен 19,169,550 халқымды, оның ішінде ертеңгілік таңғы бар бағдарламасының тұрақты тыңдармандарын, сіздердің ұжымдарыңызды осы мерекемен құттықтаймын. Үлкен алғысымды айтамын, ризашылығымды білдіремін. Рахмет ата. Әр отбасыда зор денсаулық, бақыт, өмір, жақсылық тілеймін. Қазақ елінің даңқы артып мерейі үстем болсын. Айтқаныңыз келсін. Дүниеде болып отқан мынау апат дейміз бе, соғыс дейміз бе, түсінбей қалдық қой, дерт дейміз бе, осының бәрінен аман есен құтылайық енді. Айтқаныңыз келсін. Жақсы күндерді бас қосайық енді. Мереке күндер құтты болу берсін. Айтқаныңыз келсін ата, аман болыңыз. Біз сізге алғыс айтамыз. Осылай әр бағдарламамызда хабарласып, ойыңызды, пікіріңізді айтып тұрасыз. Сізге көп-көп рахмет. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Өмірдің көрген талай жол торабын, әкеден кім аяйды қолда барын. Әкенің ақ тілегін өтеу парыз, мен бүгін әкемді айтып толғанам дейді. Осылай барша әкелерге алғыс айтамыз. Ұлғыздарымның маңдайына кірген тікен, менің табаныма кірген кірсін деп айтатын әкелеріміз аман болсын. Сіздерге мың алғыс. Ұлғыздарыңыздың қызығын көріңіздер. Әкелер жасасын. Енді инстаграмда құттықтауларға кезек берсек. Қанағат қызы Айданадан келген хат. Қайырлы таң хабар ұжымы, мен ең алдымен Аллаға шүкіршілік айта отырып дүниеге келген ата анама алғыс айтамын. Ата анамның аты Қанағат Перизат. Мен сіздерді жақсы көремін. Әрқашан жанымызда аман есен жүріңіз. Манзурадан келген хат. Асхат Айнұр, қалдарыңыз қалай? Мен бірінші Аллаға, екінші областной больницасының роддомдағы бас дәрігері Гүлжахан Сыздықовнаға екі балапанымды аман есен дүниеге алып келгеніне мың алғыс айтамын дейді. Қаншама керемет алғыс айту. Дұрыс, шынымен дұрыс, әдемі ғой. Және де Қана есімді оқырманнан келген хат. Менің ініме мың алғыс дейді. Үйде нан таусылып қалса, ерінбей дүкенге барып, нан алып келген үшін мың алғыс дейді. Болды ма? Көрімен бар екен, хабарласқан қоңырауға алды. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Ерке болан, ассалаумағалейкум. Уағалейкум, ассалам. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, жақсы, шүкір. Кімге алғыс айтамыз? Шығыс Қазақстан облысы, Жарма ауданы, Шар қаласынан звондап тұрмын. Аха. Есімім Еркебан болады. Көппаева Мейрамгүл мен Көппаев Мәлік ата-анамды бүгін алғыс айту күнімен құттықтайын деп едім. Оларға дендеріне саулық, отбасына бақыт, осылай бала-шағасының қызықтарын көріп жүре берсін. Айтқаныңыз келсін. Қазір тағы келіні сөйлесем дейді. Бола ма сөйлесуге? Әрине. Берсе телефонды. Алло. Сәлем. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Алғыс айту күні құтты болсын. Алғыс айту. Рахмет, құтты болсын. Бүгін ата-енемді бүгінгі алғыс айту күнімен құттықтағым келеді. Ашқа жинады, өлтіресіндерсіндер. Бүгінгі алғыс айту күні құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын. Рахмет. Жастарыңыз ұзақ болсын. Айтқаныңыз. Осылай ортамызда ақылшымыз болып жүре беріңіздер. Ой, қандай керемет. Сізге де мың алғыс. Сіздерге де көп рахмет. Жақсы, сау болыңыздар. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Ендеше бейнебаян көреміз бе? Иә. Бейнебаян тамашалайық. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, эфирде таңғы хабар бағдарламасы арқарай жалғасады. Бүгін бізде мерекелік бағдарлама, себебі көктемнің алғашқы күні, сонымен қатар алғыс айту күні. Хабар арнасынан алыстамаңыздар, күні бойы қызықты бағдарламалар болады, телемарафон болады, яғни қызықтың барлығы бізде. Сонымен
хат бар мекен оқитын? Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Атым жөнім Айбек Қалниязов. Сіздердің бірінші Наурыз алғыс айту мерекесі құтты болсын. Денсаулық тілеймін дейді Маңғыстау облысы Құрық ауылына. Сәлем жолдаймын. Бәрекелді. Өзбекстандағы Хорезмнен қарап отырмыз сіздерді дейді. Қазақстанға жалынды сәлем дейді біздің тұрақты көрерменіміз Ұлықбек. Иә. Айнұр хабарласқан көрермен бар екен. Қоңырау қабылдай. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, эфирдесіз. Алия ханым. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Мерекелеріңізбен. Рахмет, сізге де мереке құтты болсын. Жоқ, даусын басу керек керісінше. Бізге саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Алия ханым, кімге алғыс айтамыз? Мен атамды құттықтайын деп едім. Аха. Атам туған күні еді. О, құтты болсын. Құттықтаңыз, тілек жолдаңыз. Ата, туған күніңізбен. Деніңіз сау, әрқашан ойнап күліп жүре беріңіз. Немерелерің қызығына тоймай. Біз де құттықтаймыз, таңғы хабар ұжымы құттықтайды. Анам, анашым, әкешім, сіздерге мың алғыс. Рахмет, хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Күніңіз сәтті өтсін, аман болыңыз. Айнұр, студиямызға қонағымыз келген екен, қонағымызды қарсы алайық. Ал, құрметті көрермен, қонағымыз күтіп қалмасын. Төп шіркін. Қай жағын отырай? Үш жерге? Ыңғайлы жерге отырай. Дариға апайымыз ортаға қалай шығу керектігін көрсетті ғой. Міне, өнер адам. Әр дайым осындай керемет көңіл күймен жүреді біздің апайымыз. Қош келдіңіз, апай. Рахмет. Қымбатты көрермен, бүгін бізде қонақта Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, ұстаз, театр өнерінде өзінің ерекше орны бар тамаша жан Дариға Тұранқұлова. Қош келдіңіз, сіз. Енді қош көрдік. Бүгін алғыс айту күні ғой. Өзіңіз жалпы кімге алғыс айтар едіңіз? Мен үлкен кісімін, маған айтсын алғысты жастар. Дұрыс айтасыз. 50 жыл ұстаздық жасаған, халықтың баласын тәрбиелеген. Күнде таңнан кешке дейін алғыс айтамыз. Осылай аман есен жер басып жүргеніміз үшін. Денсаулығымыздың дұрыс болғаны үшін алдымен Аллаға, одан кейін әріптестерімізге, жұмыс қызмет жасап жатқан басшыларымызға, құда-құдағымызға, жекжаттарымызға, бауырларымызға бәріне мың алғыс. Жақсы сөз жарым ырыс дейді ғой ата-бабамыз. Сондықтан жақсы сөзден бастап, өмірді жақсы сөзбен жалғастырған жақсы ғой. Сіздерге мың алғыс, мынау хабар арнасына мың алғыс. Шақырып, апайларыңызды елеп, мынау экранның алдына шақырып жатқан қызметкерлерге жұмыстарыңыз алға бассын. Алғысым шексіз жалпы осы жарық дүниені көріп, осындай жас дарындарды, таланттарды тәрбиелеп, еңбек етіп жатқан. Сондықтан үлкен рахмет айтам бәріңе де. Шәкірт демекші, енді Асхат екеуміз де сол Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясынан түлеп шықтық. Бүгін расымен шәкірттеріңіз сізге қоңырау шалып, барлық қонаққа келіп алғыс айтатын шығар. Енді сол шәкірттеріңіздің арасында ең үлкен сондай әйгілі шәкірттеріңіз бар ма? Соларды атап өтсеңіз, өнер жұлдыздары. Енді олардың барлығын атап отыруға көп уақыт кететін шығар. Бірақ алғашқы оқытқан шәкірттерім Тұңғышбай Жаманқұлов, Досхан Жолжақсынов, Меруерт Өтекешова, Қадырғали Демесинов, Лидия Каденова, марқұмдар Құдайберген Сұлтанбаев, Тоқсын Құлыбек, Уайс Сұлтанғазин, Бауыржан Ибрагимов, мынау Бақытжан Әлпейісов соңғысы бүткіл киноның экранның алдынан түспейтұғын дарынды шәкірттерім. Өте атақ даңқы мықты шәкірттерім көп. Енді Алланың берген маған бір бағы шығар. Жалпы менің өзім оқытқан шәкірттерімнің барлығы осындай атақ. Менен кейін атақ алып күшейіп кетсеңдер, апайымыздың батасы дарды деп ойлай беріңдер. Әумин, айтқаныңыз келсін.
Ал Семейде билимше жастар театрын ұйымдастырған едіңіз. Қазір ол театрдың жағдайы қалай? Семейде 96 жылдан барып, сол 2000 жылдың айналасында 5 жыл со жүрдім Мұқан Төлебаев атындағы колледжде театр өнер деген бөлімді ашып, екі выпуск жасап, сол жастардың көлемінде Дәриғай деген жастар театрын аштым. Ол қазір еңбек етіп жатқандарына 22 жыл, 23 жыл болып қалды. Өте мықты жұмыс жасайды, тілдері таза, еңбектері адал. Қазақтың бір кедей ауылдан қиын қыстау жерден шыққан балаларды оқытып, қазір бәрінің Аллаға мың шүр астарында нелерін, автокөліктерін теуіп, бастарында баспаналары бар. Сәбилердің бәрін оқытып, үлкен азаматтар болып жатыр. Және мынау халықаралық, өзіміздің республикалық үлкен театр фестивальдерінде алғы бір бас жүлдені ұтып алды. Жақында мынау Әшірбек Сығай атындағы театр фестивалінде үшінші орынды жүлделеді, Абайдың рөлін жасап. Сондықтан ол жастар сол елге, сол жердегі оқып жатқан жастарға үлкен бір мықты бір театр болды деп ойлаймын. Театр қанша көп болса, одан артықтық жоқ. Ол мәдениет, ол енді үлкен бір дүние ғой. Мәдениеттен, өнерден кім қашады дейсің? Дұрыс айтасыз. Иә. Дариға апай, қазіргі енді сахна тілі, сөз сөйлеу мәдениеті деген бір ақсүйек өнер ғой негізі. Қазіргі қарапайым адамдардың сөз сөйлеу мәдениетті қалай жалпы қандай баға берер едіңіз қазіргі жастардың болсын? Осы енді хабарға келіп, осындай энергия телеарналарын анда-санда шығып қоямын. Сол менің мамандығымнан сұрақ беріп, дұрыс сұрақ беріп отқан сенсің. Ал бұл жалпы келгенде басқа бірдеңелерді сұрап кетеді менен. Құда, құдағи, жаңа сол алғыс айту сондай неменен. Әрине, мен өзім оқуды бітірдім. Сол бітіргеннен кейін мені Москваға оқуға жіберіп, ол кездегі біздің марқұм иманды болғыр ұстаздарымыз, ректорымыз Ғайза Ахметқызы Жұбанова, өзімнің төл ұстазым Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері профессор Рәбиға Мұқайқызы Қаныбаева, бұл кісілер мені сол бағым ба сорым ба деп актриса боламын деп жанып тұрмын, консерваторияны қызыл дипломмен бітірдім ғой. Сөйтіп едім, сен өте жақсы оқисың, білімге, ғылымға құштарлығың мықты, болашақта біз өзіміз бөлініп театр институты ашыламыз. Сол кезде бізге мынау сахна тілі пәнінен арнайы өзіміздің маманымыз керек. Сондықтан сен мамандығыңды жаңағы қайтадан сахна тіліне ауыстырып оқып келесің деп, ол кезде үлкендердің алдына шыға алмайсың, көзің жасын сығып-сығып, сонымен кеттік, актриса болғым келеді деп, актриса болғым. Ой, сенсіз де жетіп жатыр актриса. Ол кезде Хадиша Бөкеева дүркіреп тұр, Торғын Тасыбекова, Шолпан Жандарбекова, Нүкет Әймішбаева, небір мықты актрисалар, олардан қазір сахна бос емес, сенің қажетің жоқ. Ал сен ұстаз бол, мұғалім бол, сонда өзіңнің шәкірттеріңменен күнде рөл ойнап, күнде аңсаған нелеріңді қойып жүре бересің деп, сол сахна тілі деген мамандықты алдым. Енді ол кездердегі, ертеректегі қазақтың тілінің мазмұны да, мағынасы да, мәнері де таза болатын. Қазір енді жалпы мынау осы сіздердің көздеріңізше айтайын, жалпы мынау біздің қазақ тіліндегі сөйлеу бағытқа біз риза емеспіз. Ана шоу-шоу деп бір шоу деген, шоу ыржалақтай берсең, секіре берсең, сөзді қуып айта берсең, шоу болып кетеді баяғы. Барлық сөйтуге оған біреу күліп жатыр ма, күлмей жатыр ма, қабылдап жатыр ма. Анау кімнің несінде айтады ғой әлгі, 99 жерде отырып күлгеннен бір орында отырып күрсінген артық деп. Сондықтан не нәрсе болмасын мағыналы болу керек. Өзіміздің ата бабамыздың біз кім болғанымыз, біз қандай тамырдан тарадық. Сол кешегі өткен асқан, шешен, шебер сөйлейтұғын ата бабаларымыздың тілін сахнаға қазір дөңгелетіп алып шығатын жастар бар, бірақ көп деп айта алмаймын мен. Сондықтан бізде қазір мынау тіл мәдениеті жағынан сахна тілі, мен өзім сөз сөйлеу жанры деген өзімнің курсым бар, соның көркемдік жетекшісімін. Жаңа сіз айтпай кеттіңіз, мен академикпін, профессормын. Мынау біздің атағымыз айтқан кезде бәрін біліп алып айтпайсыңдар ма ұстаздарымды? Құрмет орденінің иегерімін, мен оны өзім қалтамнан шығарып алғам жоқ, маған президент берген. Сондықтан бұл не деген сөз, бұл еңбектің жемісі ғой. Сондықтан жастарымыздың өскенін қалаймыз. Енді мына бисмиллахир рахманир рахим деп сабақ бастағанда
Мен өзімнің айтатын шәкірттеріме үйрететінім Ассаламу алейкум ва алейкум ассаламнан бастаймыз балдармен. Содан кейін я Алла дегенде қандай ғажап жаңағы я Алла десең дауысың ешқандай ар жақтан шықпайды, өзінен өзі сыртқа шығып тұрады. Дыбыстар бар ғой бір әдемі. Сондай дыбыстармен сөзін сөйлетіп, Абайдың тіліне жүгіндіріп, Абайдың тілімен нетем, мен кеше ғана бір бейне запис жасадым сабағымнан. Сол Абайдың әндеріменен Абайдың өлеңдерін ұштастырып, Абайдың енді сөзін айтып тұрған кезде, ана өзіңнен өзің тілің дұрысталып кетеді. Қанша қисық сөйлейін десең де, дұрыс сөйлейсің анау. Әлгі алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған, толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл дегенде, жаңағы Абай атам осы бір шумақтың ішіне барлығын қосып қойған. Ал студенттер оқыған кезде алайды, жаңағыдай тез-тез, алыстан сермеп, тез-тез айтады. Мұның кейін жаңа екінші шумақ, өткірдің жүзі кестенің бізі, өрнегін сізде сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақыра алмас. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ, ой құлақ. Бізде қазір көңілсіз құлақтарға сабақ береміз. Сондықтан қиналамыз, әттеген айларымыз көп. Дегенменен қазақ тілінде сөйлеу, ол тек қана мына жерден 32-тің арасынан ғана шығатын сөз емес. Ол деген бүткіл жан дүниеңменен шығатын, оның өзінің әрбір құбылмалы сәттері бар. Бізде оқығаннан кейін болсаңдар білесіңдер, әрбір адамның сөйлеуінде демін қалай ұстайды. Диксиясын, сөзінің анықтығын қалай ұстайды, өзін қалай ұстайды. Жаңа басы қалтаңда мысалы көп жүргізушілер хабар жүргізіп отырғанда, мысалы көн ірі экономистерді, математик бірдемелер шақырып жатасын, біз білмейміз ғой, бізге жат нәрселер. Соған бастарыңды іздейсің, неге іздейсің, сен білмейсің ғой. Сондықтан оны басты іздей бермей, тыңдап, мәнісін бағып отыру керек. Онда сен жаңа ірі боп көрінесің. Ал енді ол ана математикке бүйте бермен қайда білемін, мүмкін ол халықты алдап отырған математик шығар, экономист шығар, сіздіңіз бір ме? Сондықтан әрбір нәрсенің өзінің жүргізу мәнері, отыру тұрысы, оның жаңағы позасы, барлығын біздер мен өзім оқытып шығарамын. Сондықтан міне қазір енді біз жасымыз үлкен болса да сахна тілі кафедрасын меңгеріп беремін, мен енді 30 жылдай болып қалды. Сонда бүткіл 500 адам, 500 қазақтың баласы, орыс бар, ұйғыр бар, біздің неде өнер академиясында оқиды. Барлығы сахна тілі деген пәнді үйренеді. Үйренген кезде қандай, бұл енді үлкен ірі бизнес. Міне қазір тілді білесіңдер, сол тілдеріңмен жұмыс жасап жатсыңдар. Бүгінгі сөйлегенің ертеңге жеткіліксіз. Сондықтан күннен күнге дамып, асып, сөйтіп отыру керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Енді Дариға ханым, өкінішке орай бізде уақыт шектеулі. Алтын уақытыңызды бөліп, қонақ болып келгеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Сіздің әңгімеңізді тыңдағымыз ақ келіп тұр. Сізден сабақ алып армандап жүрміз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Енді қуыс үйден құр қол шығармайтын қазақтың үрдісі, салт дәстүрі, сол үрдіске бізде бойсынамыз. Мына қабыл алыңыз, сізге осы хабарнасынан сый сияпат және келе жатқан туған күніңізбен құттықтаймыз. Рахмет айналайын, халқыма, еліме, елімнен тарап жатқан өзіміздің қазақ халқына, қазақ ұрпақтарына, жастарға үлкен бәріне алғыс айтып отырып, әрқайсының шаңырағынан алғыстың рахметі кетпесін. Барлығының бастарыңа Алламның сәттілік нұры жауып тұрсын. Айтқаныңыз келсін. Еш уақытта алагөз болмай, ауыз біршілікпенен үлкеннің тілін біліп айтса, кіші ұғып осы өмірді дұрыс шындықпенен, ақылменен басқарып отырсақ, мұндай алғыс күндері көп болады. Рахмет шақырғандарыңызға. Рахмет апай. Құрметті көрермен, экран алдынан алыстамаңыздар. Дәл қазір бізде шағын ғана жарнама, одан кейін әңгімемізді, бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Рахмет қыздар, көп-көп алғыс білдіреміз. Я құрметті көрермен, алдарыңызда өнер көрсеткен Асу би ансамбліне зор ризашылығымызды білдіреміз. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын. Қымбат көрермен, тікелей эфирде таң хабар бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Я, бүгін бізде мерекелік шығарылым. Орнымызға жайғасып, мерекелік бағдарламаны әрмен қарай жалғастырсақ.
Я сөз берген әріптестерімізге Асхат пен Айнұрға рахмет айтамыз. Құрметті көрермен, бүгін көктемнің алғашқы күні, сонымен қатар алғыс айту мерекесі қатар келіп отыр. Сондықтан егер тілек білдірем десеңіз, алғыс айтам десеңіз, өзіңіздің ризашылығыңызды, рахметіңізді айтам десеңіз, мархабат, біздің студиямызға хабарласып, тікелей эфир арқылы жақындарыңызға, туысқа, көршіге, досқа өз алғысыңызды білдіре аласыз. Я жеранамын жасайды тарлық кімге, кетпеу үшін мәңгілік қалғып түнде, қайталанып жаңартып айтылады бейбітшілік деген сөз барлық тілде. Қара жер жаралғаны қазағымның, шын сүйіп, шын түйсіген, түсінген азабын кім, жүрекке қолды қойып ниет қылдым, жетті деп тарихымды жазатын күн. Я қымбат көрермен, алғыс айту күнінің тарихы мен оның маңыздылығына тоқталдық. Еліміз бейбітшілік пен татулықты ту етіп, барлық этностарды бір шаңырақтың астында айрандай ұйытты. Дұрыс айтасың, 1995 жылы дәл бүгінгі күні, 1 наурыз күні Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған болатын. Қазіргі уақытта ассамблея құрамында 394 мүше бар. Парламент мәжілісіне Қазақстан халқы ассамблеясына сайланған 9 депутат еліміздің этностары атынан өкілдік етеді. Енді Қазақстан халқының 92%-ге жуық пайызы этносаралық ахуалды қолайлы және тұрақты деп бағалаған. Демек, біздің елде тұрып жатқан барша өзге ұлт өкілдері мен ұлыс өкілдері бүгінгі таңда Қазақстанда тұрып жатқандарына қуана дәрі мақтанышпен айтады. Онымен қоса Қазақстан халық ассамблеясы төрағасы қызметін 2021 жылы сәуірден бастап мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қызмет етеді. Біле білсек, әлемде 256 ұлт болса, соның 130-дан астамы Қазақстанда тату тәтті өмір сүріп жатыр. Бейбітшілік пен келісімді берік ұстанған ел саясатында Қазақстан халқы ассамблеясының алып жатқан орны айрықша екенін атап өткен жөн. Я, онымен қоса 1 наурыз Қазақстан халық ассамблеясының құрылған күнін алғыс айту күні ретінде түрлі этнос өкілдерінің мемлекет құрушы ұлт қазақ халқына деген шексіз алғыстарын айтады. Енді біздің елімізге өзге жақтан көшіп келген, қоныс аударып келген өзге ұлт өкілдерінің жалпы қалай келгені жайлы қызық болса, ендеше біз айтатын қызықты тарихи ақпаратқа құлақ түріңіз. Енді Қазақстанға депортацияланған кавказдықтарды мал тасайтын вагондармен стансаларға апармай ашық далаға тастап кеткен екен. Енді оларды қазақ даласының тұрғындары, мына біз өзіміздің қандастарымыз қазақтар далада тастамай, суын беріп, асын беріп, өз бауырына басқан болады. Міне соның арқасында қазір еліміз көп ұлтты мемлекеттердің қатарына кірді. 1945 жылы 1 қаңтарда Қазақстанда 88500 шешен, 510 шешен отбасы, яғни 360400 адам тіркелген екен. Енді осындай көп ұлтты мемлекетте өмір сүріп жатқанымызға біз қазақ елінде шын мәнінде қуаныштымыз. Құрметті көрермен, қазір арнамызда шағын ғана жарнама, жарнамадан кейін әңгімемізді әрмен қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыз, қызық енді басталды.
Таң хабар бағдарламасын әуезді әнмен әрлеген жігер, саған рахмет. Шығармашылық жолындағы кедергілерді сүрінбей өтіп, биік-биік белестерді бағындыруыңа шын жүректен тілектеспіз. Абырой биігінен көрдіңіз, алғыс білдіреміз. Рахмет. Я құрметті көрермен, экран алдына жақынырақ жайғасыңыздар. Таңғы хабардың бүгінгі мерекелік шығарылымы әрмен қарай жалғасады. Бүгінгі эфирдің тізгіншілері міне осы сағатты басқарып отыратын Шерхан Пірназар және Асылзат Қабылбек. Мархабат. Орнымызға жайғасайық. Асылзат, шабыттан отырып. Аха, енді бүгінгі күнде шабыттан басқа болмайды. Қуаныштан желпілдейді түндігім. Шын ниетпен алғыс айтар күн бүгін. Халқым мәңгі ғұмыр кешсін бақытты. Бір тамырмен байлап қойған күндігін. Я, қымбат көрме, бүгін бірінші Наурыз алғыс айту күні. Асылзат, осы алғыс айту күнінде кімдерге алғыс айтуға болады және не үшін? Сұрағың қызық екен енді, бірақ десе де сен болып, мен болып бізді көріп отырған көзі қарақты, патша көңілді көрермен болып, ендеше бір тізім құрайық, я, тізбектейік. Жалпы кімге не үшін алғыс айтамыз, өзіміздің ризашылығымызды білдіреміз. Кеттік? Я, бастысы алғыс айта білу керек. Негізі дұрыс айтасың, я, алғыс айта алатын адам бар, тіпті кейде ішкі сезімін қысып, көп сыртқа шығара бермейтін жандардың да алғыс айта алмай жататынын да көріп жүрміз, я, осындай бір арнайы мереке болмаса. Ендеше әңгімені өзім қозғадым, өзім бастайыншы. Баста, я. Анаға өмір сыйлаған үшін. Ал әкеге қорған бола білген үшін алғыс айтуымыз керек. Далаға гүлдері мен көк шалғын үшін. Сөзге жанды жылытатын үшін, және де жанды жұбататын үшін. Я, күнге шуағы мен назар үшін. Ал жұлдызға қараңғы түндегі жарық үшін алғыс білдіреміз. Досқа иығы мен қуаныш үшін. Әжемізге ыстық алақан үшін алғыс білдіреміз. Суға тіршілік көзі болған үшін. Ал жерге махаббаты мен бар болған үшін мың алғыс білдіреміз. Я, қымбатты көрермендер, бүгін бірінші Наурыз алғыс айту күні баршамызға құтты болсын. Ендеше бізге хабарласқан көрермен бар, бір байланысқа шығып көрейік. Бергаға қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум, хабар арнасы. Ассалаумағалейкум, Бергаға таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай? Жақсы. Мереке құтты болсын. Бүгінгі тақырыпқа пікірімді білдірейін деп едім ғой. Мархабат. Иә. Мына сіздерге бірінші Наурыз күні, көктем күні құтты болсын. Рахмет. Иә, өзім біраз емделіп алдым. Енді Қызылорда қаласындағы көз дәрігерлеріне алғыс айтқым келіп отыр. Керемет. Сосын отбасыма алғысымды айтқым келіп отыр. Атын атап түсін түстесеңіз шаға. Бізді көріп отқан болар, бір қуанып қалсын. Атын атап жаңағы дәрігерлердің еңбегі еленісінің кішкене. Ойбай, кешіріңдерші көке. Ұмытып қалдыңыз ба? Дәрігердің атын ұмытып отырмын. А, Әсел деген дәрігерім. Осы кісіге көп алғыс айтамын. Көз дәрігері ғой. Мына отбасыма, сосын Қызылорда қаласында политехникумда оқыған 21-ші ғұрып баластарыма алғыс айтамын. Мені қолдап әрдайым өстіп, неғылып, хабарласып отырады. Туған туыстарыма да алғыс айтамын. Жора жолдастарым, сыныптастарыма да алғысымды айтқым келіп отыр. Бір жақсы ән берсеңдер. Болды, алдағы уақытта. Тілегіңізді орындаймыз, 85 караттың сүйемелдеуімен керемет әуезді әндерді сізге тамашалайтын боласыздар. Енді шығымат көрмен арнамыздан алыстамаңыздар, дәл қазір әріптестеріміз дайындаған бейне материалды назарларыңызға ұсынамыз. Бүгінде татулығымен бірлігі жарасқан Қазақстанда 130-дан аса ұлт пен ұлыс тұрады. Олардың құтты мекенге айналған қазақ жеріне, қонақжай қазақ еліне айтар алғысы шексіз. Ендеше бүгінгі бірінші Наурыз алғыс айту мерекесінде біз Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, түрік ұлтының өкілі, философия ғылымдарының докторы Қазақбай Қасымов ағамыздың үйіне келдік. Сәлеметсіз бе аға, қалыңыз қалай? Сәлеметсіздер, айналайындар, қош келдіңіздер. Мереке құтты болсын. Иә, құтты болсын. Мерейлі атаулы мерекеміз құтты болсын. Қазақбай Қасымов түркі тілдес екі туысқан ел арасында бірлікті бекемдеуді мақсат етіп келеді. Қоғам қайраткері үшін алғыс айту күнінің маңызы да ерекше. Біздің аға буын өкілдерінің түсінігінде қазақ халқы ұлы халық.
Сондықтан да оларға деген алғыс сезіміміз шексіз. Дана халқым, дара халқым, тарихыңа тағзым, тағдырыңа салауат айту, қашанда қасиетті парызым. Осы алғыс айту күні көп ұлтты мемлекетіміздегі бұл сол халықтардың ортақ тарихын құрметтеу күні. Бұл күн қайырымдылық дәстүрлерін, әлеуметтік ынтымақты, көмек көрсетуді қолдау күні. Бұл күн мейірімділік пен ақниеттілік, қолда бармен бөлісу, көмек көрсету сынды рухани дәстүрлер күні. Я, тарихта тағдыр жазуы ешкімді де аяған жоқ. Елдегі қай ұлтты алып қарасақ та, өткенінде ызғарлы тар жол тайғақ кешу ізі бар. Қоғам қайраткерінің сөзінше, дәл осы кезеңдегі қазақ халқының мейірбандығы мен жанашырлығын айтпауға болмайды. Ұлы Отан соғысы жылдарында қазақ даласы сан мыңдаған босқынға ұшыраған ұлт пен ұлыстарды, этностарды құшақ жая қарсы алды. Бір үзім нанымен бөлісті. Әр түрлі өкілдермен қатарға сапқа тұрып, жеңістің ұлы күніне еңбек етті. Өздеріне тапшы киімдерін кигізіп, үйлерінің төрінен орын берді. Қолдарынан келген жақсылықтың бәрін аяған жоқ. Оны көзіміз көрді. Себебі біз де тағдырлас, мұңдас халықпыз. Арманымыз азат өмір сүру, еркін ұрпақ тәрбиелеу, тілімізде ән салу, дінімізді құрметтеп, рухани құндылықтарымызды сақтау. Қазақбай Қасымов тарихи отаны Түркияға кәсіпкер ретінде барып, министрлер палатасында 20 минут қазақ тілінде баяндама жасаған. Ол түбі бір, тарихы мен мәдениеті ортақ елдер арасында ынтымақ ошағы мәңгі жанғанын қалайды. Елімізде алғыс айту күні 2016 жылдан бері тойланып келеді. Бұл мереке Қазақстандағы барлық ұлт пен ұлыстың бір-біріне деген сүйіспеншілігін, бір-біріне деген сыйластығын арттырары анық. Түрік халқының ұлттық тағамы пахлавадан дәм татыңыз. Бірақ дәм татып шай ішер алдында мен батамды берсем. Әуелі Алла оңдасын, пайғамбар болсын жолдасын, өткендерді ойласам періштелер қолдасын. Сөйлер сөзге шешен бол, көпке басшы көсем бол. Панасызға пана бол, данасызға дана бол. Әділ шешіп әр істі ақылың асқан дана бол. Аумин. Сырым сені қапада мөлдіреген көзің жанарым, мөлдіреген көзің жанарым,
көз алдымда сенсің бағалым бір көтек мына өмірден қосасын жаным манарым. Алмас, 85 карат, көп көп рахмет. Әуезі, ән мен таң хабар бағдарламасының көрермендерін әрлеген үшін. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын, қымбат көрермен, тікелей эфирде таң хабар бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Әдемі ән екен. Алғыс білдіреміз. Негізі осындағы барша ұжымдастарымызға, қызметтестерге шын мәнінде, шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Енді бір жыл көлемінде азды көпті уақыт болса да, бір жыл көлемінде бірге жұмыс жасадық. Былайша айтқанда бір қазанда қайнадық қой. Сондықтан барша 85 караттың мүшелеріне, жігіттер, сіздерге алғыс білдіреміз. Өнерлеріңіз өрлей берсін, абырой биігінен көріңіздер. Әрқайсыңыз өмірлеріңізде тек қана жақсылықтар мен толағай табыстар тілейміз. Иә, Аллаға өле рахмет, тірлікті мынау жаратқан, анаға шексіз рахмет, ақсыт берген толғатқан. Әкеме айтам, мың алғыс ұрпақтар жібін тарқатқан, бауырға туған рахмет, қолдаған, сүйген, жұбатқан. Яқымат көрімен, бүгін бірінші наурыз алғыс айту күні асылзат. Қалай ойлайсың, әуелі Алла, екінші атанамыз, үшінші біздің ұлағатты ұстаздарымызға неге біз алғыс айтпаймыз? Дұрыс айтасың, тек қана қазан айында мұғалімдердің кәсіби мерекесінде ғана емес, сонымен қатар жыл 12 ай 365 күн сол бір жандарға алғыс айтсақ, ешқандай артықтығы етпес, иә? Енді біздің ұстаздарымыз үлкен өмірге қанаттандырды, білім нәрімен сусындатты, мектепке тардай болып кіріп, таудай болып шыққан ұстаздарымызға бір өлең жолдарын арнағымыз келіп отыр. Дұрыс айтасың, енді мектеп табалдырығын аттаған сәттен бастап, қолымызға әліппен ұстатып, үлкен өмірге дайындап, машықтандырған ұстаздарымызға мың алғыс айта отырып, келесі өлең шумақтарын сіздерге арнаймыз. Данышпанда данада оқып сенен, ұстаз деген аяулы асылжанды жақсы көрем, арнаймын осындай жақсы өлең. Ұстаздар қандай ғажап халықсыздар, шәкіртке шыңдай биік алыпсыздар, жан біткен жанарына нұр сыйлаған, күндей боп күлімдеген жарықсыздар. Иә, аяулы ұстаздар, бүгінгі сіздерді келіп жеткен бірінші наурыз алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Олай болса бізге хабарласқан көрермен бар, бір байланысқа шығып көрейік. Иә, көрерменнің пікірі біз үшін қашанда құнды, маңызды. Ендеше сөз кезегін бізге қоңырау шалған көрерменге берсек. Сәлеметсіз бе? Ардақ ханым, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе, Ардақ ханым, таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай? Қалым жақсы. Сіздерді де бүгін құттықтаймын алғыс айту күнімен. Мен бүгін алғыс айтайын деген өзімнің туған бауырыма, есімі Дидар. Осыдан 6 жыл бұрын менің қызыма өзінің бауырын кесіп берген, осы Алматы қаласында Сызғанов клиникасында ота жасалған менің қызыма. Қазір қызым 6-дан асты, жағдайы жақсы. Осы туған бауырыма кішкене толқып отырым. Әрине, әрине. Алғысым шексіз, дені сау болсын, жұмыста тек жеміс тілеймін. Ойлаған армандарына жете берсін. Көп рахмет, басымды иемін. Және де достарыма, отасқан жолдасыма барлығына алғысым шексіз. Сіздердің бағдарламаларыңызға өте көп рахмет. Сіздерге де алғысым шексіз. Сіздердің бағдарламаларыңызды өткізбей көріп отырамын. Рахмет. Біндіреміз, рахмет. Сіздерге көп рахмет. Рахмет көп-көп. Рахмет, Ардақ ханым. Мен негізі бауыр деген осындай қиын жағдайда танылады ғой. Бауыр етім, бауырым, бауырларым, сендер барда білмеймін жанымның
ауырғанын деген дәл сізге арнап айтылса керек. Бауырыңыз аман болсын, отбасыңыз аман болсын, қызыңыздың дені сау болсын, ауырмасын. Я, өнерпаздар жарысып, сан салалы, жиын десе, той десе, ән салады. Ұлағат ұстаздардың құрметіне әуелеген әсем ән жолданады. Ұстаздар, сонымен қатар барша бауырларға, барша қазақ елінің құрметіне бізден бір бейне баян. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін, мереке құтты болсын. Арай шашып күн шықты ұясынан, қырқаның қызыл жыңғыл қиясынан. Шырылдап торға елді оятып жүр, даланы жайма шуақ ұйқысынан. Хабар арнасын енді ғана қосқан болсаңыз, таң жарық эфирде таңғы хабар бағдарламасы бүгінгі мерекелік шығарылым әрмен қарай жалғасады. Сонымен бағана біздің таң хабар бағдарламасының көрермендеріне бірден айтам деп отырайын. Құрметті көрермен, бүгін негіз алғыс айту күні, сонымен қатар енді қытымыр қыстан шығып, аязды күннен міне жайма шуақ мезгіл көктемге де аяқ басып жатырмыз. Көктемнің алғашқы күні құтты болсын, алда 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні де келе жатыр. Одан кейін 22-ші наурыз өзіміздің ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесі де жақын. Сондықтан алдымызда мереке көп, демек көңіл күйімізде көктемнің күніндей құлпырып жүру керек, құлпырып тұруымыз керек. Көңіліміз көтеріңкі болу керек. Енді бүгін алғыс айту күні деп жатырмыз. Алғыс айту күні қалай пайда болғанын, неден пайда болған әріптестеріміз айтып, тоқталып, енді сіздерге барынша ақпарат беруге тырысты. Енді осы тұста... Бірақ Асылзат қазір бізге хабарласын көрмен бары, сол кісінен сұрап көрек, сол кісімен байланыс болғаннан кейін әрмен қарай жалғастырамыз. Ақпаратты кейін айтасың дейсің, ол жақсы, келістік. Ендеше байланысқа шыққан көрмен бары. Құралай ханым, сәлеметсіз бе, таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір, өзіңіз қалайсыз? Тыңдап отырмыз. Құлағымыз сізде, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Мен Ақмол облысы Степногорск қаласынанмын. Ақмол облысы Степногорск қаласынанмын. Я, тыңдап отырмыз. Қуаныштымыз. Менің алғыс айтқым келгені бүгінгі күні Ақ қаласы Абзал жандарға алғыс айтқым келеді. Мен осы айдың 11 күні ауыр отадан өттім, Нұрсұлтан қаласында, Аланда клиникасында. Осы кезде маған ауыр отадан өтуіме білікті дәрігерлердің көмегімен өттім. Қазір енді денсаулығыңыз... Ақ қалатты Абзал жандарға алғысыңызды білдіресіз, иә? Иә. Сол білікті дәрігерлер Белокобылов Анатолий Анатольевичке, Қасым Асқапов Қасым Темірболатұлына, Петрович Константин Александровичке, Серпаев Владимир Дәулетұлына, және барша медбекелерге, алғысым шексіз. Жақсы, көп-көп рахмет хабарласқаныңызға. Енді Ақ халатты абзал жандардың ерен еңбегі осы карантин кезінде байқалып жатыр ғой, шын мәнінде құрметке лайық. Барша ілтипатқа лайық. Алғыс білдіреміз, аман болыңыздар, денсаулығыңыз жақсарды деген үміттеміз, ауырмаңыз енді. Я, оның үстіне біздің Ақ халатты абзал жандарға алғысымыз шексіз және басымыз дейміз қашанда. Енді жаңа айтатын қызықты ақпаратымды әрмен қарай жалғастырсам, КСРО мен Қытай 1937 жылы Жапонияға қарсы соғысуға уәделеседі. Орталық комитет сол кезде кеңестер қолына көшкен жаңағы қиыр шығыс аудандарындағы Корей халқын күштеп қоныстандыру туралы қаулы шығарады. Осылайша 1937 жылы 100 мыңнан астам Корей қазақ жеріне
қоныс аударып келген екен. Я, Қазақстанға еріксіз жер аударылған Корей халқының тағдырын суреттейтін белгілі режиссер Сламбек Тәукеловтың жерұйық фильмі жарыққа шыққан болатын. Я, енді қазіргі таңда бейбіт елімізде күн кешіп жатқан этнос өкілдері бастарынан өткен қиындықты ұмытпай, қазақ халқына деген шексіз құрметпен қарайды. Енді осы тұста бізге хабарласқан, хат жазып жатқан көрермендер де бар Инстаграм желісінде. Бізге байланысқа шыққан көрермен бар. Байланысқа шыққан көрермен, одан кейін хат жазған көрермен де қосамыз, иә. Рая ханым, сәлеметсіз бе, таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Алғыс айту күнімен сізді шын жүректен құттықтаймыз. Барлығы жақсы, біз де. Иә, тыңдап отырмыз сізді. Кімге алғыс айтамыз? Осы өмірге әкелген ата-анама үлкен алғысымды айтамын. Бес балам бар. Мен осындай үлкен семья болғаныма ата-анамның үлкен үлесі бар. Соларға алғысым шексіз. Және келін болып түскен, қазір сіздерді теледидардан көріп отырған апама үлкен алғыс айтамын. Алғысым шексіз. Қысқа нұсқа, иә? Иә. Көп-көп рахмет хабарласқаныңызға. Ата-анасына, бес баланың анасы болып, өзінің ата-анасына ішіндегі ізгі тілегін, жүрек жарды тілегін жолдап жатыр. Ата-анаңыз аман болсын, абырой биігінен көріне беріңіз, тек қана отбасыңызға жақсылықтар тілейміз. Енді бұл 2022 жыл өте ерекше жыл, сонымен қатар ерекше жандардың туған күні. Иә, оның үстінен ерекше жандардың туған күні жағымды жаңалықтарға толы жыл, иә? Енді сеніміміз мол сондай. Өйткені ЮНЕСКО көлемінде Роза Бағланова апамыздың мерейтойын, яғни 100 жылдығын атап өтеміз. Дұрыс айтасың, енді тек қана Қазақстан ғана емес, сонымен қатар ЮНЕСКО көлемінде атқарылатын бұл ауқымды іс-шараға. Сондықтан назарларыңызға қазір бейне материалды әріптестеріміз дайындаған сюжетті ұсынамыз. Таруан сыйлығының иегері шетелдіктердің өзі Қазақтың қызғалдақ гүліне теңеген Роза Бағланова 1922 жылдың 1-ші қаңтарында Қызылорда облысы Қазалы ауданында дүниеге келген. Қазақстанның халық әртісі, халық қаһарманы, Ұлыбританияда өтетін жыл сайынғы әлемнің әйгілі әйелдері атағын иеленген. Түрлі гастрольдік сапарларда Иосиф Сталин Роза Бағланованың қос бұрымына тамсанып мақтаған болса, 1957 жылы Елизавета патшайым әншінің дауысы мен стиліне мақтау айтып, қазақ әйелдерінің киген киіміне қарап олардың қандай халық болғанын тануға болады. Бұл киім байлық пен талғамды аңғартады депті. Бағланованың шығармашылық жолы Ұлы Отан соғысы жылдары басталды. Өнер жолын Ташкент филармониясының ән-би ансамблінде әнші болып бастаған. Сол ансамблімен екінші дүниежүзілік соғыс жылдары майдан даласында өнер көрсетіп, жаралыларға жігер беріп, жауға қарсы аттанатын ерлерге қуат берген. Оның орындауындағы кестелі орамал, Ақ Самара Городок әндері ел арасында ерекше танымал болды. Биыл қазақ өнерінің жұлдызы күміс көмей әнші Роза Бағланованың 100 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде аталып өтіледі. Мерейтойға орай Алматы қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде бал таңдайлы ән әлемі падишасы атты кеш ұйымдастырылып өтті. Мамамыздың 100 жылдығына орай Роза апамыздың енді өте көп шаралар ұйымдастырып жатыр. Бұл бізді қуантады. Әсіресе білім ордаларында, өйткені бұл болашақ ұрпақ қой. Болашақ ұрпаққа біз насихаттауымыз керек. Осындай үлкен тұлғалардың еңбегін, батырлығын. Роза Бағланова еліміздің мәдениеті мен өнерін дамытуға қосқан зор үлесі үшін халық қаһарманы атағына ие болды. Ленин, Еңбек қызыл ту және Халықтар достығы ордендерімен марапатталған. Тәуелсіз Таруан сыйлығының иегері. Мама апамыздың енді соғыста болған уақытында өздеріңіз білесіздер. Ол кісінің мынау генерал Рокоссовский, содан кейін Коневтің қолынан екі бірдей медаль алу деген ерлігі үшін, ол деген совет актрисаларының ішіндегі ең бірінші, ең соңғысы осы апам болғанда. Оқушылар аталмыш кеште Роза Бағланова жайлы естеліктер тыңдап, түрлі бейнеқордағы видеоларын көріп шықты. Іс-шараны Инстаграм және Ютуб парақшалары арқылы еліміздің әр аймағындағы білім алушылар да тамашалауға мүмкіндік алған.
Роза Бағланованың 100 жылдық мерейтойын ЮНЕСКО көлемінде атап өтіп атырмыз. Осыған байланысты біз де өз үлесімізді қосқымыз келді. Осыған байланысты біраз жұмыс жүргіздік. 22 мектеп, Назарбаев зияткерлік мектептерін барлықтары қосылды. Оның ішінде ата-аналар, оқушылар, мұғалімдер офлайн және онлайн тұрғыда. Дәл осы сұхбат кезінде қаншама оқып білгенімнің үстінен нұр үстіне нұр жауып көп ақпарат алдым. Сонымен қатар қаншама бұл тұлғаның қаншалықты жоғарғы дәрежеде, жоғарғы мәртебелі адам екендігін ұқтық. Роза Бағланова 2011 жылы 8 қаңтарда Алматы қаласында 89 жасында дүниеден өтті. Оның орындауындағы әндер бірнеше рет күй табаққа жазылып, қазақ музыка мәдениетінің алтын қорына қосылған. Балдың-ау деймін шыбынды, көктем келіп шыбындарды оянып жатыр. Я құрметті көрермен, бүгінгі мерекелік шығарылымды жалғастырамыз. Роза сарқырама, Роза Бағланова. Сайрады сахнада Роза Бағланова. Алдағы жоспарланып жатқан ауқымды шара абыроймен өтеді деген ниеттеміз. Ал құрметті көрермен, көптен күткен мейманымыз да студияға келіп қалған екен. Ендеше ерекше қонағымызды студия төріне шақырсақ. Жігіттер, бүгінгі тақырыпқа сай қонағымызды шақырып отырмыз. Мен сұхбаттасайын Омармен, ал сен Инстаграм желісіне келген хаттарды оқысаң, иә? Мархабат. Қош келдіңіз. Түрлетіңіз. Я, құрметті көрермендер, бүгінгі қонағымыз Қазақстан Халқы Ассамблеясы Ауған мәдени орталығының өкілі ретінде келген Омар Мұхаммед Саруар. Қош келдіңіз. Қазақша түсінесіз, қазақша сөйлейсіз. Ендеше бүгінгі сұхбатымызды қазақ тілінде жүргізейік. Жалпы өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Менің атым Омар. Мен Қазақстан Халқы Ассамблеясының Ариана Ауған этномәдени орталығының жастар қанатының төрағасы міндетіне 2 жыл бұрын келдім. Жасым 17-де. Қазір Мұхтар Әуезов атындағы нөмір 128-ші жалпы білім беретін мектептің 11-ші сынып оқушысымын. Демек 17 жаста бола тұрып осындай мәдени орталықта қызмет етуге, тіпті төраға қызметінде жұмыс жасауға болады, иә? Қаншалықты үлгересіз бұның бәріне? Енді үлгеру керек. Қазір биыл мен ұбыты тапсырамын. Соған да әрине уақыт аз, бірақ үлгеруге тұрсамын. Күндіз мектеп, одан кейін орталығымыздың жұмыстарына қатысып, кешке қарай сабағымды оқимын. Енді менің естуім бойынша сіз қазақ тілді мектепте оқисыз, иә? Иә. Ешқандай қиындық туындамады ма басында? Жоқ, мен бірінші сыныптан осы қазақ мектепте оқимын. Құдайға шүкір мұғалімдеріміз жақсы. Қазақ тілін жақсы меңгере алдым деп ойлаймын. Және қазір де өзіңіз көріп тұрғаныңыздай қазақша сөйлеп жатырмын. Керемет. Енді бүгін 1 наурыз халықаралық жалпы алғыс айту күні. Халықаралық әйелдер күнін қатты күтіп отырған білініп қалған шығар. Алғыс айту күні, сіз кімге алғыс айтасыз, кімге ризашылығыңызды білдіресіз? Бізді көріп отырған көрермендер болсын. Біріншіден мен осы біздің қасымызда осы ұжымға алғысымды айтым келеді. Мені шақырғандарымызға мың алғыс. Тағы да менің сыныптастарыма, мұғалімдеріме, ата-анама, жұмыстағы әріптестеріме, орталығымыздың төрағасына Восток Ахмадулла мырзаға алғыс айтқым келеді. Енді ассамблея еліміздің салихалы саясатының көрінісі. Енді жалпы сіздің ұлтыңызға деген қамқорлықты қалай сипаттап, қалай суреттеп беретін едіңіз? Жалпы қазақ халқынан көрсетіп жатқан қамқорлығын. Енді біздің Ауған ұлтының қазақ халқына айтатын алғысы шексіз. Себебі өзіңіз білетіндей 80-90 жылдарда Ауғанстаннан қазаққа көптеген ауғандар қазақ жеріне миграциялады. Ол кеңес одағы ыдырағаннан кейін, ауған соғысы біткеннен кейін қазақ халқы оларды құшақ жая қонақ ретінде көрді, өзінің бауырлары ретінде өте көп көмек берді.
Және біздің де орталығымыздың төрағасы 90 жылдан бастап осы Біріккен Ұлттар Ұйымымен бірге бірлесе отырып жұмыс атқарды. 90 жылдан бері біздің орталығымыз осы Ауғанстаннан келген біздің бауырларымызға көмек көрсетіп жатыр. Қандай жағынан көмек көрсетесіз? Заңгерлік көмек, немесе ақшалай көмек, жұмыс іздеп жатқан адамдарға біз жұмыс іздеуге көмек береміз. Жұмыспен қамтуға, иә. Керемет, енді қазіргі таңда қанша ауған ұлтының өкілі Қазақстанда тұрып жатыр? Шамамен былай айтқанда бір 7-8 мың адам болса, оның көбісі бізде студенттер. Өйткені өзіңіз білетіндей, Қазақстан Ауғанстанға көптеген гранттар бөліп жатыр. Ауғанстаннан осы Алматы қаласына, Семей, Қарағанды қалаларына Ауғанстаннан студенттер келеді. Олар толықтай грант бойынша ақысыз сабақ оқиды, сосын көбісі олар осы жерде қалды. Оқуын бітіріп, осы жерде дальше магистратура, докторантура дегенді оқып, осы жерде жұмыс істеп жатыр. Жалпы достарыңыздың арасында қазақ ұлтынан бар ма? Иә, әрине, өте көп. Соларды атап өтсеңіз, жалпы қазақ халқының қандай қасиеттерін атап өтер едіңіз, ерекше астын сызып? Қазақ халқы өте мейірімді халық. Менің осы бір кішкентай кезімізден бірге өскен жан достарым бар, олар да қазақтар. Олардың отбасы маған өзінің балалары ретінде қарайды. Біз осы бүкіл 1-ші Наурыз, 8-ші Наурыз, сосын 22-ші Наурыз, Наурыз мерекесін біз бірге тойлаймыз. Мен олардың үйлеріне барам, олар біздің үйімізге келеді. Яғни біздің қарым-қатынастарымыз өте жақсы. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, 11-ші сыныпта оқып жатырмын деп, алға қойған жоспарларыңыз қандай? Мен өзім халықаралық қатынастар мамандығын таңдап, келесі жылдары оқудан кейін біздің, яғни МИДімізде, сыртқы істер министрлігінде өз ісімді атқарамын деп ойлаймын. Сондай мақсат бар, соған жетуге тырысамыз. Енді осы эфирді пайдаланып, қазір барша көрермендерге алғыс айтсаңыз болады, сізді көріп отырған ата-анаңызға да алғыс айтсаңыз болады. Бүгінгі эфирді пайдаланып, енді күнделікті бұндай мүмкіндік туа бермейді. Иә, рұқсат болса, парсы тілінде сөйлесем. Парсы тілінде, керемет. Достан Азиз, баама гитон салам алейкум мегім. Баама гитон субутон бахайр. Ба падарым, ба бамударым, ба амкороим, ба достан азизім, ба касыкі. امروی ما کار میکنه کس که امروی ما کمک میکنه با ما گیدن تشکر میگویم و با آما مردم قزاقستان روز سپاس گذاری تبریک باشد. سانکو برمش. نی دی وای دی بای بزم توپش را بطرند. پارسی دلندی آلس بلدرد نیست. یه این دخزاقشایی. قزاقشایی سانکو. من گذر وس اتانا ما وات پس ما жақын дарыма, менің құршып жатқан адамдарға, жұмыстағы әріптестеріме, сыныптастарыма, мұғалімдеріме алғыс білдірдім. Өйткені, егер біріншіден алғыс айта білу керек деп айттыңыз, ол өте дұрыс. Өйткені, егер адам алғыс айта алмаса, меніңше ол дұрыс емес дүние. Бірақ тек қана бірінші Наурыз алғыс айту күнінде алғыс айтып емес. Осы күнделікте өмірде әдетке айналдыру керек деп ойлаймын. Керемет өлең шумақтарын сұрасақ сізден. Неге дайын болсаңыз, қазір қысқа нұсқа, осы мерекеге орай. Қазақ тілінде? Мен парсы тілінде бір өлең дайындағам. Парсы тілінде одан кейін айтып бересіз де. Иә, жарайды, енді алдағы уақытта бәлкім студияға келіп жатқан болсаңыз, сол кезде тағы да бір сұрай жатармыз. Көп-көп рахмет келгеніңізге, жұмысыңызға табыс тілейміз. Алдағы болатын ұлттық бірыңғай тестілеуде жақсы нәтиже көрсетеді деген ойдамыз, сеніміз мол. Келгеніңізге рахмет, отбасыңызға амандық тілейміз. Шақырғандарыңызға, бүкіл жұмыңызға рахметімді айтамын, және сіздерге жұмыстарыңызға табыс, мол бақыт тілеймін. Көп-көп рахмет, құрметті көрермен, экран алдынан алыстамаңыз. Қазір бізде шағын ғана жарнама. Тамаша, қымбатты көрермен, эфирде Атырау облыстық қандасы десең, әне қалжың ғой. Қаласа халқы қағадыл, қаны түйесін соятын туған халқым мың тағзым.
Асқартау алып қайраты, әкеме шексіз алғысым. Ақжаулық арай баты, анама шексіз алғысым. Таң жарық қымбатты көрермен эфирде таңғы хабар. Сіздермен бірге міне 4-ші сағатта басталды. Эфирде көркіне көз тоймас қазақтың аруы Ақбота. Және менің әріптесім Мейрамбек. Иә, біз арғарай жалғастырамыз қымбатты көрермен. Бүгін 1-ші Наурыз, 1-ші Наурыз күні айтылар тілекте, ыстық лебізде, көңілді көншітпейтін көтеріңкі лепесте бәрі бүгін айтылу керек деп есептеймін. Кәнеке хабарласыңыздар, таңғы хабарласайық. Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі күндеріңіз мерекелі, берекелі болсын деп біз арғарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Айта кетейік, бізге хабарласқан көрермен бар екен, одан кейін әңгімені жалғастыратын боламыз. Қайырлы таң, Зайра апай. Иә. Сәлеметсіз бе, асыл апау? Сәлеметсіз бе. Апа, сенің атың күшті. Көп көп рахмет айтамын. Мен осымен бірнеше рет сіздердің хабарларыңызға қатынасып, өз пікірімді білдіріп жүрген ұстазбын. Бүгінгі алғыс айту күнінде мен алдымен ата-анама, отбасыма, балаларыма, құдаларыма, менің қыздарымды өз баласындай етіп түсініп, жақсы қарап, жаңағы бағалап отырған құдағиларыма рахмет айтам. Алғыстың үлкенін мен өзім математика мұғалімі болып 41 жыл жұмыс істегем. Сол қызметте нанымды табуға жолбасшы болған Жаңғызтөбе орта мектебінің қарт ұстазы, ол кісі қазір әлі де бар, Искакова Шәнеке ұстазыма рахмет айтамын. Ай, бәрекелді, қандай ғажап. Сол кісіге ұзақ әлі де ғұмыр тілеп, немере шөберелерінің ортасында ұзақ ғұмыр кешуіне тілектеспін. Қандай күшті, шәкірт құрметі ұстаздың жарты бақыты. Иә, өте көп рахмет. Көп жасы. Сізге де көп рахмет хабарласқаныңызға. Рахмет, сонан кейін ана алмас балама. Оның әрбір әні мен айдылғы айтып отырам. Кез келген әншіден жоғарғы дәрежеде қазір тіпті домбырамен де шығып жүр. Біз өте разымыз осы хабарға. Семьямызбен таң ата қоямыз, содан біткенше тапжылмай. Алмас өскенде әнші болады. Оның өскенде әнші боламын деп. Сізге де хабарласамыз. Рахмет сізге, Зайра апа, бір алмас үйіңізге бір чаташ қоятын ба екен, иә? Қостайза дейтін бір чаташ қойсаңыздар, күшті бір көңілді бір әңгіме жалғасатын сияқты. Әрине, көп-көп рахмет сізге. Ұстаздарын түгендеп шықты, қандай керемет. Мен ойымша мына бірінші Наурыз алғыс айту күнінде мынандай бір челлендж эстафетан жалғастырсақ, иә? Шіркін, бірінші Наурыз күні таңғы 6-дан түнгі 12-ге дейін тек қазақ тілінде сөйлессек, хат жазсақ, пікір білдірсек деймін ғой. Әйтпесе талай жүргізушілерді білеміз ғой. Қымбатты көрермен, жалғастырамыз деп эфир біткеннен кейін барып, вот закончился у нас эфир. Здравствуйте деп жүргендер қаншама, иә? Сол себепті тілге құрмет, бұл ұлтқа құрмет, ұлтқа құрмет біздің қазақ тәуелсіздігіне, еліміздің тәуелсіздігіне құрмет деп есептеймін. Қанекей, замандастар, достар, қанекей, бүгін 24 сағат бойы мемлекеттік тілде сөйлеп рухымызды көтерейікші. Иә, құрметті көрермендер, көктем айының алғашқы күнінде өкпе реніштің барлығын ұмытып, бір бірімізге алғысымызды айтып жүре берейік. Дәл қазір сіздердің құрметтеріңізге әдемі бейнебаян болсын. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қызық енді басталды. Кеттік. Қандай керемет, иә? Кетті лақты ол тыңдамай күшті ән, иә? Жанымызды жадыратып бара жатыр. Дірілдетті қойсайшы. Рас. Енді Наурыз айы қазақы дүниетанымда жыл басы болып саналған. Наурыз мерекесінің бастауы, өзіңіз білесіз. Наурыз айында 8-ші Наурызда халықаралық әйелдер күні, сонымен қатар батыс өңірінде. Әйелдердің халықаралық күні деңіз. Әйелдердің халықаралық күні. Туу,
Мейрамбек, сіздің де әңгімеңіз қалжыңызда ұсылмайды. Ал батыс өңірінде 14-ші наурыз көрісу күні. Одан кейін өзіңіз білесіз, 22-ші наурызда күн мен түн теңеліп, кеш уақытқа кенеліп, наурыз мерекесі басталады. Шын мәнінде наурыз айында берекеге, мерекеге толы айдың бірі деп. Наурыз айын айрықша күтетін себебім 10 күн демаласың мәнінде, осы ұнайтыны 10 күн демаласың, айлықты толы қаласың. Күшті кезеңде бұл негізі наурыз мерекесі. Сонымен қатар рас қой, рас қой. Мен ойлағам ғой, жер әлем жаңарып, жаңа тіршіліктің толқыратын кезеңі деп. Қиялданбашы енді шынайы өмірге, шынайы қарау керек қой. Сол себепті. Қай көзбен қарайын? Оң көзімен қарашы. Өмір басқаша көрінеді қымбатты көрермен. Шын мәнісінде көктем келгені бізге де әсер етіп жатыр. Байқадыңыз ба? Махаббатқа сезімге толы сыршыл әңгімелеріміздің лебінен де байқаған шығарсыздар. Жүрегіміз дұрыс-дұрыс соғып. Дұрыс-дұрыс соғып бара жатыр рас. Ал енді бір-бірімізге алғыс айтып, мына әріптестеріміз Асхат пен Айнұр, Шерхан мен Асылзат бүгінгі бағдарламада алғыс айтып, бұл мерекенің мәні мен мазмұнына тереңірек тоқталып өтті. Ал енді қымбатты көрермен, тағдыр бар, адам тағдырды іздейді, тағдыр адамды іздейді дейді Шыңғыс Айтматов. Сол секілді өмір жолында соқтықпалы, соқпақсыз жолдарда талай сүрініп, орныңыздан тұрған кезде демеген жандар болған шығар. Кәнекей соларға бір рахметімізді айтып, оқиғаларыңыз болса, хат жазып, хабарласыңыздар. Уақыт бізде санаулы қалды десек те, мүмкіндігіміз болса, мүмкіндігімізге қарай міндетті түрде оқуға, сізбен сөйлесуге дайынбыз. Керемет, дұрыс. Енді әлеуметтік желіде Инстаграм парақшасына кішкене көңіл бөліп, шолу жасайық, айтары бар жандардың пікірлерін тыңдайық, әңгімесіне құлақ түрейік. Айдана есімді біздің оқырманымыз былай деп жазыпты. Аллаға сансыз шүкір, осы өмірімді бұйырған ата-анама мың алғыс, қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген бауырларыма рахмет, қолдап қорғап жүретін ата-аналарыма рахмет дейді. Сізге де көп-көп рахмет. Дина ханымды біздің оқырманымыз Алмаз Мырза сізге де мың алғыс көп рахмет деп жазыпты. Сонымен қатар тілектерімізді оқыңыздаршы дейді Айдан есімді біздің оқырманымыз. Біз енді ғана қосылдық сіздерге оқып отырмыз. Таң хабар ұжымына көп-көп рахмет. Мен сіздерді жақсы көремін. Құлпырып жайнап жүре беріңіздер дейді. Сіздерге де көп-көп рахмет. Сіздерге де біздің алғысымыз шексіз. Енді Мейрамбек дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, бізде ол кісіге алғысымызды айтып, құнды пікірін тыңдайық. Кеттік ендеше. Саламатсыз ба, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, қазағымның елі. Қайырлы таң, таңғы хабар студиясы. Қайырлы таң. Балапандар, бірінші алғысты сіздерге айтқым келатыр. Мен қазақтың жомарттылығы жайлы бір тарихи әңгіме айтқым келді. Менің анам Кавказдың қызы. Анау өткен ғасырда солардың қазақ еліне көшірген заманда оңтүстік Қазақстан облысы Бөген ауданы сол жерге жерлестірілген. Сол кезде менің нағашы әжем, енді нағашы атамды қалып жауыр ретінде қамап қойған, нағашы әжем 6 қызымен осы Шымкентте қазақтардың ортасына кездескен. Сол кезде бір семьяға тұрғызған. Семьяға. Ол семьяда қазақ ата, қазақ апа, баласы, келіні 15 немересі бар семьяға, жаңа менің әжемді 6 қызымен кіргізген. Ол кезде қоржынтам дейтін болатын. Ну, сейчас новое название, это распашонка называется. Сол жерде тұрғызғанда енді менің әжелерімде е ауқат жоқ, е нан жоқ. Сол кездегі ана қазақ атаны жомарттылығын айтамын да, бір тапанандары болса, соны линейкамен өлшеп, тура қақ ортасынан бөліп, сол жаңа менің әжеммен, енді жаңа 6 қыздың ішінде менің анам да бар. Сол соларға беріп тұрды. Бір сиырлары бар екен. Оның бір күні сүттей бөліп береді екен, бір күні айран қып бөліп береді екен. Мен өзім де қазақпын. Енді әкем қазақ қой менің. Анам өзге ұлт болғанымен. Соған мен қазақ ұлтының жомарттылығына, қазақ ұлтының парасаттылығына, қазақ ұлтының бұл шексіз мына жүрегінің, мынау жер дүниенің көлемінде жүрегінің барлығына мен шексіз рахметімді айтамын. Мені Алла тағала қазақ қып жаратқанына мен шын ниетіммен мен мақтанамын. Керемет, керемет. Осы жерде бір қолдап жіберсек. Оп, бәрекелді. Тамаша. Галина ханым, көп-көп рахмет. Мына сіздің
әр сөзіңіздің, әр дыбысты жеткізудегі шеберлігіңіздің сонда сүйіспеншілікке толы болғаны соншалық бізді бейжай қалдырған жоқ, е? Ал қазір сіздің құрметіңізге деп айтпай-ақ қояйық, құрметіңізге десек бейнебаян болып кететін сияқты. Дәл қазір біздің әріптестеріміз дайындаған бейне материалға назар аударайық деп айтқанымыз. Не деген талғамды жан едің. Дұрыс, дұрыс. Көрейік. Тамашалайық. Қайырлы таң құрметті көрермен, басшыларыңызға белгілі, бүгін алғыс айту күні. Бүгінгі күннің алғыс айту күні ретінде таңдалып алынуының бірнеше себептері бар. Біріншіден олар енді Қазақстан Республикасының ассамблеясының құрылған күні, екіншіден көктемнің алғашқы күні. Бұл мерекенің негізгі мақсаттарының бірі еліміздегі әртүрлі ұлт өкілдерінің қазақ халқына алғыс айтуымен тікелей байланысты. Иә, талап, дұрыс айтасың. Дегенмен де алғысты тек бірінші наурыз ғана айтып қоймай, күнделікті өзіміздің ата-анамызға, достарымызға, жанымызда жүрген бауырларымызға айтсақ артық болмайтын секілді. Ендеше саламат саған да, мың алғыс сенде әріптесің болғанына. Ендеше құрметті көрермен, Алматы қаласының тұрғындарына өзіміздің сыйымызды беріп, алғысымызды айтқымыз келеді. Кеттік ендеше. Олай болса, құрметті көрермен, біз талаптан екеуміз өзіміздің кішігірім сыйлықтарымызды көргенде саламат екеуміз қала тұрғындарына барынша көңіл күй сыйлауға тырыстық. Енді келесі алғыс сіздерге, сіздерге алғысымызды әсем әнмен жеткізгіміз келеді. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн қазақ елі. Сіздердің құрметтеріңізге арна ішқыран тобының атынан алғыс деген келемет өлімді орнап тілек қабылаңыздар. Қымбат көрермен, көктемнің алғашқы күні, алғыс айту күнімен сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тіледік. Иә, мереке баршаңызға құтты болсын. Мен осы орайда сіздерге де алғыс айтқым келіп тұр. Менің әріптестерім Ақбота, Мейрамбек, Айнұр, Асылзат, Шерхан. Сіздерге де рахмет. Алғыс айту күні баршаңызға құтты болсын, ардақты ағайын. Иә, алғыс айту тамаша. Теңіздей тулап тасасың, қуанып тағы балаша, алты қырдан асасың. Бәрін айт та бірін айт. Қазақ халқы, қазақ халқы жасасын! Жыл басы жақсы жаңалықтарға толы болсын.
Шын шаттықпен ғана күлейік, болашаққа нық сеніп, шынайы өмір сүрейік. Мына шүркіндер, мына біз. Осында бесіде болдыңдар. Я, құрметті көрермен, 4 сағат бойы тікелей эфирде бізбен бірге болғандарыңызға алғыс білдіре отырып, мен де өзімнің әріптестеріме алғыс білдіргім келіп отыр. Әріптестер жұмыста бірге жүрген, ебін тауып, арасында ойнап күлген бар жақсыға лайықсыздар, асыл жандар. Ұзағынан сүйіндірсіздер баяғы екен. Алғысымды жаудыртамын сіздерге мен деп айттым. Қадірлі халайық, қадірлі халайық, айта кетейік. Таңғы хабар бітет, түнде сіздерді түнгі хабар күтеді. Бәрі күтеді. Шын мәнісінде бүгінгі мерекелер жақсылап өткіздік, ал енді ардақты ағайын осымен таңғы хабар бағдарламасы аяқталды. Әрі қарай алғысым шексіз телемарафонымен жалғасады. Әріптестеріміз Саят Жөкен, Жансая Қожахметке сөз кезегін береміз. Арма әріптестер, сіздермен байланыстамыз.